Ассалаумағалейкум, Хабар арнасында жүздескен көрермен. Эфирде жаңа күн бағдарламасының дүйсенбілік саны. Сөз басында андатпа. Таңғы кофедарының бүгінгі қонағы Қазақ концерт бірлестігінің белді әншісі Бибігүл Қилымхан. Ендеше бағдарлама барысында сырлы сұхбатымызды өткізіп алмаңыздар. Алғаш Қазақ театрының қалыптасуына үлес қосқан Жұмат Шанин туралы не білеміз? Жалпы Қазақ театрының алғашқы актерлар құрамын тәрбиелеген, кәсіби жолға салған, жалпы театр жұмысын оң жолға салған үлкен тұлғалардың бірі. Режиссер, драматург, актер, театр және қоғам қайраткері Жұмат Шанин туралы аздаған минуттан соң тарқатып айтамыз. Қыстың қамын жазды ойла. Сымбатыңызды сақтағыңыз келсе, күннің суықтығына қарамай жаттығуды жалғастырыңыз. Шынығып, шымыр болайық. Қайырлы таң, достар, эфирде таңғы жаттығу айдары. Сіздермен бірге мен, Назерке Батырбек. Сонымен дайын болсаңыздар, таңғы жаттығымызды бастаймыз. Өздеріңіз көріп отырғандай, қолымызда кіртас аламыз. Бұл жаттығу қолдың бұлшық еттерін қатайтуға арналған жаттығу түрі. Сонымен кеттік. Менімен бірге ең алдымен қолдарымызды алдыға созамыз. Шынтақтан жоғары қолымызды өзімізге қарай. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз. Қайталаймыз. Екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз. Енді келесі жаттығымыз, ол қолымызды керісінше төменге қаратып, жоғары қарай көтеретін боламыз. Кеттік. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз. Сегіз, жеті, алты, бес, төрт, үш, екі, бір. Ал енді үшінші жаттығымыз, қолымызды иығымыздың үстіне қоямыз дағы кіртасты жоғары қарай көтеретін боламыз. Кеттік. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз. Кезінде санаймыз. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз. Сегіз, жеті, алты, бес, төрт, үш, екі, бір. Жарайсыздар, осыны күнделікті таңертең жасап отырсаңыздар, қолдарыңыздың бұлшық еті қатаятын болады. Осымен біздің таңғы жаттығымыз аяқталды. Жаңа күнмен бірге болыңыздар. Қазақ өнерінің игілігі үшін жанын салған азаматтар жетерлік. Солардың бірі әрі бірегейі режиссер, актер, драматург, кәсіби театрдың негізін қалаған Жұмат Шанин. Ардақты артист, қоғам және театр қайраткері жайлы арнайы дайындалған бейне материалға зер салайық. Жұмат Шанин 1892 жылы Павлодар облысы Баянауыл ауданында дүниеге келген. Ол режиссер, драматург, актер, Қазақтың ұлттық профессионалды театр өнерінің негізін салушылардың бірі, қоғам және театр қайраткері. Жұмат Шанин тұңғыш Қазақ театрын ұйымдастырушылардың бірі әрі бірегейі. Оның театр өнері саласында арнайы білімі болмаған. Өнер жолындағы еңбегі Семей қаласындағы Есаймақ труппасын басқарудан басталады. Жұмат Шанин халық жыр негізінде жазылған өзінің Арқалық батыры мен Сәкен Сейфуллиннің Қызыл сұңқарларын қойды. Сонымен қатар өзі осы аталмыш спектакльдерде Арқалық батырдың және Ерке Бұланның рөлін сомдады. Классикалық шығармалар болсын, заманауи дүниелер болсын, Жұмат Шанин сахнаға шығарып отырды. Жұмат Шанинның көп қойған драматургының бірі бұл Бейімбет Майлин болды, әрине Сәкен Сейфуллин. Осылардың ішінде ең жәнегі көркемдік
жағынан жоғары қойылған дүниесі ретінде Сәкен Сейфуллиннің «Қызыл сұңқарларын» айтуымызға болады. Енді Жұмат Шаниннің драматургиясына тоқталайық. Оның қаламынан туған іргелі пьесаларының бірі «Арқалық батыр». Бұл пьеса 1926 жылы дүниеге келеді. Әрі 1926-36 жылдар аралығында «Арқалық батыр» 266 рет сахналанады. 10 жылдың ішінде театр сахнасында соншалықты көп қойылуы біріншіден спектакльдің жоғары деңгейде әзірленгенін және көрермен көңілінен орын алғанын айқын аңғартады. Айта кететін мәселе, «Арқалық батыр» бұл екі сериалды көрсетілген қазақ театрының тарихында, яғни бірінші бөлімі бір күн, екінші бөлімі екінші күн ойналған. Бұған енді және режиссер ретінде Жұмат Шанинді баса айтып, несімен ерекшеленеді деген кезде, біз әрине ол кезде режиссура балаң болды, енді ғана ол кәсіби білімі жоқ адамдар үшін бір дәл бүгінгі күндегі спектакль талап етуіміз орынсыз болады ғой. Дегенмен де тура сол кездегі атқарған жұмысына қарап, Жұмат Шанин бұл ең біріншіден қазақ сөзінің және әуезді сондай анық та қанық жетуіне мән берді. Екіншіден ұлттық мінездер, оның қай спектаклінен алып қарасақ та ұлттық мінез ерекшеленіп тұрды. Жалпы қазақ театрының алғашқы актерлар құрамын тәрбиелеген, кәсіби жолға салған, жалпы театр жұмысын оң жолға салған үлкен тұлғалардың бірі. Актерларды тәрбиелеу, репетиция сәттерін жаңағы жоспарлау, сахнаға шығу, музыкалық сабақтарды актерларға ұйымдастыру, бәрін ойластырып, жалпы кәсіби театр сияқты жұмысын осы алғашқы жылдар Жұматтың арқасында жүзеге асады. Жалпы қазақ театр өнерінің дамуына Шаниндер отбасынан бірнеше жан атсалысты. Солардың қатарында Жұмат Шанинның жары Жанбике Шанина да бар. Ол қазақ театрындағы алғашқы актрисалардың бірі болды. Музыканттарда, өнерпаздарда жалпы бір ұрпақ бастап, кейінгі оның ұрпақтарының бәрі соны жалғап кетіп отырады. Жұмат Шанинның несінен, жанұясынан дейміз бе, үлкен театрға тікелей қатысы бар көптеген өнерпаздар шығады. Әрине Жұмат Шанинның шығармашылығы туралы көптеген ғалымдар зерттеді. Солардың басында Рымғали Нұрғанидің Жұмат Шанин туралы жазған үлкен кітабы бар. Одан қалды Бағыбек Қондақбайұлы, Әшірбек Сығайсынды театр сыншылары арнайы түрде зерттеп, көптеген қандай өзгешеліктері бар, ерекшеліктері бар, ол туралы сондай маңызды дүниелерді сол ғалымдардың еңбектеріне кездестіре аламыз. Сонымен қоса 1972 жылы Шымкенттегі облыстық драма театрға Жұмат Шанинның есімі берілді. Жақында ғана Тау тұлғаның өзі туған Баянауылда Жұмат Шанинның 125 жылдық мерейтойы атап өтілді. Тойгүл Нұржанқызы, Алексей Видовский, Жаңа Күн. Құрметті көрермен, таңғы астың қамына кірісетін сәт жетті. Дәл қазір біз тағы бір тағамның дайындалу жолын көрсетеміз. Ерлан, қайырлы таң. Қайырлы таң. Біз бүгін таңғы асқа не жейміз деп айтайын? Және не дайындаймыз? Дайындайтынымыз лавашта оралған ірімшік. Өте тез, өте қолайлы, үйдегі тұрмыстық жағдайда да тез істеуге болады. Оның құрамын таныстыра кетейік. Ірімшік, жұмыртқа, сары май, лаваш, өсімдік майы. Қолданамыз. Неден бастаймыз? Бастанда сіздерге ірімшікті берсем. Осының жанынан жай ғана осы тау жіңішкелеу тура берейін. Сәл қалыңдауға болсаңыз да жеткілікті. Мен оған дейін лавашымды тура берейін. Бұны біз қуырамыз ба? Иә, біз қуырамыз бұны. Лавашты кесіп жатырмыз ба? Иә, лавашты кесеміз. Бұл жалпы авторлық тағам ба? Енді авторлық тағам деп айтуға да болады негізінде. Бұл үйдегі тұрмыстық жағдайда да істеуге болады. Жіңішкелік болады ғой. Жеткілікті, иә. Үшеу ғып тұрып берсеңіз. Үш талғана ма? Үш талғана. Өсімдік майын біз табаға құйып қуырамыз, иә бұны? Иә, табаға құйып қуырамыз. Лавашты не үшін қуырамыз? Лавашты біз өткен жұмыртқамен араластырамыз. Жұмыртқа бетіне араласып, жұмыртқамен қуырғандай болады. Мен ірімшігім кішкене. Жәйменен майда құямыз. Кәсіби болмай жатыр. Ол ірімшік кінәлі ғой. Кәсіби деңгейде болмағандықтан саны да көбейіп кетті. Саны аламыз да, ораймыз. Ораймыз, сосын.
сарымай бізге не үшін қажет? Сарымайды біз соңында. Ыстық бетіне жаққан кезде, сарымайдың дәмі де өзге-өзгеше болады. Мынау бір оңай сияқты? Иә, өте оңай. Үйдегі тұрмыста балаға... Жұмыртқаны? Жұмыртқаны. Енді жарамыз, е? Мынау керек емес қой, бізге ірімшік? Иә, керек емес. Ірімшік те керек жоқ. Елдарға бүгін жұмыс болмады. Қызығып тұрмын саған. Қарап тұру, есікте сақтау. Мінекі көрермендер, иә, өздеріңіз байқағандай, біз табамызды қыздырып бастадық. Иә, қазір ең негізгі жұмысқа кірсеміз. Лавашты жұмыртқаға аламыз. Енді қуыруға кірсеміз, иә. Арнамызға жаңадан қосылған көрермендер болса, тағы да қайырлы таң дейміз. Біз жаңа күннің ас үйіндеміз. Бүгінгі таңғы асымыз лаваш нанына оралған ірімшік. Оның құрамы лаваш кәдімгі дүкеннен сатып алынған, немесе қолдан жасасаңыздар да болады. Бір жұмыртқа, кішкене сары май, өсімдік майы табаға құю үшін және ірімшік. Ірімшікті, қатты ірімшікті жіңішке етіп тілікпен турап алдық. Оны лаваштың ішіне орап, өздеріңіз көргендей міне. Қызырылған табаға, май құйылған табаға қойып, кішкене қуырып аламыз. Жұмыртқаға малынған. Асты бір малынған аламыз. Бұл... Жалпы мен ірімшік жақсы көрем. Бақытылған ірімшік жақсы көрем. Оның ішінде жұмыртқа бар дейсің ғой тағы да. Иә, жұмыртқасы. Мен шынайы таңғы асым алдым. Иә, тамаша. Түрі де әдемі өзінің ішінде ірімшігі бар. Ірімшігі ерігенше күту керек па сонда? Жоқ, ол өзі еріп кетті. Осы ыстық пен еріп. Иә, осы ыстық пен еріп. Майдың несімен еріп. Табаны қатты қыздырған жоқпыз. Иә, қатты қыздырмадық. Иә, күйіп кетпес үшін. Міне таңғы асымыз жақындап қалған сияқты. Тамаша, керемет. Құрамы да өте жеңіл. Астын бір қарап аламыз. Сарғайған өте. Өзі тойымды, сіңімді таңғы асымыз дайын болып қалды. Қаймақпен, қаймаққа батырып-батырып жейбасам, жақсы болады. Иә. Кәдімгі тәбетті ашатын тағам екен. Енді сары майымыздың кезегі келді. Сары майдың орнына Елдар айтпақшы, қаймақ пайдалансақ та болады? Қаймақта пайдалансақ болады. Сармай өз еріп кетеді. Өз еріп кетеді бұл ыстығымен. Және де тез. Тамаша. Мінекелеріңіз, астарыңыз дәмді болсын. Рахмет, Ерлан. Мінеке қымбатты көрермендер, өздеріңіз байқағандай, тез, әрі қолайлы дайындалған біздің таңғы асымыз дайын. Астарыңыз дәмді болсын дейміз. Ас болсын, ағай. Жақында Алматы қаласының мамандандырылған білім инновация лицей-интернатында рухани жаңғыру бағдарламасы аясында достық ата-аналар спартакиадасы өтті. Лицей Алматы білім инновация лицей жасай берсін. Барекен, олай болатын болса, біз футбол алаңын тегін салған жоқпыз. Барлығы ер азаматтар болғаннан кейін бұл футбол әлемдегі ең мықты ойындары саналады. Сондықтан осында үлкен футбол алаңының ашылуына қатысу бүгін міне сіздер үшін үлкен мәртебе. Құдай қаласа енді осының төбесін жауып қыста да ойнай беретін жағдайға тілектеп отырмыз. Бәрекелді, қошеметтен қолсы оқпаңыздан. Алматы қаласындағы білім инновациялық мамандандырылған лицей-интернаты 94 жылдан бері қызмет атқарады. Бұл лицей үш тілді сабақ береді, өздеріңіз білетіндей. Қазақ тілінде, ағылшын тілінде, орыс тілінде, және қосымша түрік тіліне тіл өтеді сабақ өткізу есебінде. Қазіргі таңда 400-ден астам оқушымыз бар, 50-ге жуық ұстазымыз бар. Осы лицейдің атамыз қолдауымен спорт алаңы салынды. Әрине ол деген үлкен бір қуаныш, балдарға деген үлкен бір көмек, мектепке деген ата-аналарға өте үлкен алғысымызды білдіреміз. Өзім атымнан, ұжым атымнан. Ата-аналар бір жеңнен қол, бір жағадан бас шығарып нағыз татулықтың үлгісін көрсетті. Үстел теннисі, шахмат, волейболдан тартысты ойын өтті. Келешекте ерін сүйетін, салауатты, өмір салтын сүйетін, тәрбиелі, ұлтжанды, патриот,
халқының үлкен азаматы болу керек. Сол мақсатта ұйымдастырылғанына бүгінгі Спартакиада жақсы бір тәрбие береді деп ойлаймын. Білім инновация лицейіндегі үштігіміз мұғалімдер ұжымы, ата-аналар және балалар барлығымыз бірлесіп осы іс-шарада бірге жүріп, осының қызығын көрген әрине бақыт. Келгеніме, атсалысып қатысқаныма өте өзімді бақытты, қуанышты сезінемін. Жаңа алаң тамаша орайы, керемет көңіл күй. Бәрі бір-бірімен үйлесім тапты. Әр сынып ата-аналарының ерекше жанкүйерлері болып, қолдау танытып отырды. Ал ата-аналар ойыннан ләззат алып, балаша шаттанды. Заманымыздың қазіргі 21-ші ғасырдың негізгі азаматтарының дені сау, рухани бай болғаны өте абзал деп ойлаймын. Сондықтан да білім инновация лицейлерінде өткізіліп тұратын осындай игі шаралар, бастамалардың барлығы баршамызға үлгі болары сөзсіз. Бұл шара әр ата-анаға рухани және мәдени мереке сыйлайды. Және лицей мен ата-аналар арасындағы бірлікті нығайтуға септігін тигізеді. Мектеп, ата-ана және бала үштік одақтың жұмысын жақсартып, бала тәрбиесіне оң нәтижесін береді дейді. Лицей директоры Ғалымжан Өскенбай. Біздің оқушыларымыз қазіргі таңда мыңға жуық медальдарды дәрежеленген облыстық, республикалық, халықаралық. Соның бірі өткен жылы биология пәнінен өткен, математика пәнінен өткен жетістіктеріміз бар халықаралық дәрежеде. Айта кетсек, IT саласында Евразиялық олимпиада бар. Содан өте үлкен дәреже болып, Қазақстан орын алмаған үлкен бір жетістікке жетті. Бірінші орын алды командалық біздің лицейдің оқушыларымыз. Спартакиада нәтижесі бойынша 11-ші сынып ата-аналары ең белсенді ата-аналар атанды. Тоғызға қошеметтеріңіз. Елінің ертең үшін болашақта бәсекеге қабілетті салауатты да саналы ұрпақ саны арта берсін. Заманы заманына сай адамы дегенді жиі естейміз. Бүгінгі қоғамның тәртібі жайлы студия мейманы Ахан Мергенбаймен сұхбаттасайық. Қайырлы таң, Ахан, студиямызға қош келдіңіз. Қайырлы таң. Қош болдық, рахмет. Ахан, жалпы қоғам тәртібі дегеніміз не? Қоғамдық тәртіп дегеніміз ол өзі бірнеше мәселеден құралып, мысалға саналы тәртіп, мәжбүрлі тәртіп, немесе мәжбүрлі тәртіп дегеніміз, яғни құқықтық тәртіп. Құқықтық тәртіп. Құқықтық тәртіп. Бұл құқықтық тәртіппенен белгілі өзі орындар айналысады. Яғни ол заңның аясындағы адамдарды тәртіпке шақырудың жолы. Мынадай нәрсе қылмыс жасалса, онда оның жазасы мынадай. Егер біреу мынаны істесе, онда мынадай сұраққа тартылады деген сияқты өзінің бір белгілі ережелі заңнамалары бар. Яғни саналы тәртіп дегеніміз адамның өзі саналы түрде қанағаттанған күйде ішкі дүниесінде белгілі нормаларды ұстануы. Яғни тәртіпке бағынуы. Иә, тәртіпке бағыну өздігінен саналы түрде. Ал енді құқық тәртіп дегеніміз онымен белгілі, жаңа айтқандай, орындар айналысады. Әркім айналса бермейді деген ол нәрсе менен. Мысалы, мәшинені өзі қоятын автотұрақтар болады. Иә. Егер де дұрыс қоймайтын болса, немесе жол ережесін бұзатын болса, онда белгілі сұраққа тартылады. Ал мысалға дейік, адамгершілік, көптеген қарым-қатынастар, немесе үлкенді құрметтеу, болмаса үлкен кісіге бір жатса оның жолын кеспеу деген нәрселер жазылмаған заңда ол. Бұл адам саналы түрде жасайтын өзінің адамгершілік. Қоғамдық тәртіп деген сол, иә? Қоғамдық тәртіп. Тамаша. Енді адамдар қаталданып бара жатыр дегенмен қаншалықты келсіз? Ол енді қоғамда әртүрлі адамдар бар ғой. Барлығы бірі қатал немесе бәрі бірі керемет мейірім деп айтамаймыз. Әртүрлі адамдар бар. Мұхтар ағамыз айтады ғой, Мұхтар атамыз. Жақсылыққа жақсылық әр адамның ісі, жамандыққа жақсылық ер адамның ісі дейді. Бұл адамына байланысты. Адам өзі жұмсақ болатын болса, қатал адамның өзін жұмсарып жүруге болады. Яғни барлығы бірдей қатал, мен де қатал болуым керек деген сөз емес. Иә. Сосын бізде бір мынадай бір ұғым бар. Қатыгездік пен тәртіп деген нәрсені көп адамдар бір синоним көретін секілді. Егер де мен мекемеде немесе отбасында тәртіп орнатуым үшін, онда мен қатыгез болуым керек, қатал болуым керек дегенді. Сол өзіміз отбасы психолог ретінде отбасында жұмсақтықпен, даналықпен, парасаттылықпен дауыс көтермей-ақ, жанжалсыз, ұрыссыз басқаруға болады. Сол сияқты кез келген мекемені
Ал енді, егер де жұмсақ болсаңыз, қатал болмасаңыз, бәрі басыңа мініп кетеді. Бұлар жай айтқанда түсінбейді деген нәрсе ол бір білімсіздіктің. Қате пікір дейсіз ғой. Қате пікір деген. Ахан, сол қоғам тәртібінің бұзылуына қандай себептер, қандай жағдайлар себеп болуы мүмкін? Бұл жаңа айтқандай, адам өзі саналы түрде осыған келмегендіктен. Бұл нәрселердің барлығы отбасынан басталады деген ойдамын. Және бұның әр жағы бірақ ауыз сөзбенен қарапайым тілде айтқан кезде ол адалдық қой. Адалдық. Адалдық дегеніміз адамдармен қарым-қатынастағы адалдық. Өзінің мамандығына деген алдалық, қызметіне деген алдалық. Егер де студент немесе оқушы болса, мұғалімге, пәнге, ғылымға, білімге, өзінің оқып жатқан ғимаратына, мысалы, мектебіне адалдық. Мысалы, әрбір азамат елде тұрып жатқан, сол елге деген, тарихқа деген, қасындағы адамдарына деген адалдық. Яғни осы адалдық ұғымын біз түсінсек, онда қоғамдық бір тәртіпсіздікке жол берілмейді деген ойдамын. Өзім жақсы болсам, әлем де жақсы дейсіз ғой. Рахмет. Сол үшін адамның өзінің көзілдірігіне, дұрыс көзілдірік киіп, жақсы нәрсені көре алу ғой. Тамаша. Рахмет, Ахан. Сіздерге. Сұхбатыңызға үлкен рахмет. Күніңіз сәтті өтсін. Рахмет. Жақында қоғам қайраткері, әдебиетші ғалым, сыншы, филология ғылымдарының докторы, профессор Тұрсынбек Кәкішевтің 90 жылдық мерейтойы тойланды. Тұрсынбек Кәкішевтің қазақ әдебиетіне, әсіресе Сәкен тануға қосқан үлесі өлшеусіз. Әр жылдары жарық көрген Сәкен Сейфуллин, Қызыл сұңқар, Сәкен және Гүлбаһрам, Сәкеннің соты, Тар жол тайғақ кешудің тағдыры сынды ғылыми зерттеу мақалалары мен Тұрсынбек Кәкішев құрастырған Сәкен шығармаларының 10 томдығы бүгінде Сәкен Сейфуллиннің өмірі мен шығармашылығын зерттеп жүрген жас ғалымдарға темірқазық болды. Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық драма театрының үлкен сахнасында өмірінің соңына дейін қоғам мен әдебиет игілігі үшін еңбек еткен тау тұлға туралы естеліктер көп айтылды. Қаншама қиын жағдайларды басынан өткізіп отырса да, туа бітті, тегінен біткен текті бетті мінезден ешқашан ғылымда да, жалпы қоғамда да, содан кейін күнделікті өмір сүру үлгісінде де жаңылған адам емес. Тура жүретін, тура сөйлейтін, оны шәкірті ретінде алдында соғыстың жағы лекцияларын тыңдаған іні шәкірттердің бірі ретінде мен жүрегіме қолымды қойып отырып айтамын. Ақын, драматург Нұрлан Оразалин өз естелігінде Тұрсынбек Кәкішев туралы Тұрсекең пешенесіне Алладан бұйырған мол дарыны мен қайтпас қайсар мінезінің ақыл парасаты мен білік білімін ұлт намысын қорғап ұрпақ тәрбиелеуге арнаған. Әрі осы жолда айтарын айтып, жазарын жазып өткен. Абай сөзімен айтқанда, адамның адамшылық болмысын танытар үш нәрсені: ыстық қайратты, нұрлы ақылды, жылы жүректі, ақ қағаз бен қаламның тезіне армансыз арқау еткен, елінің сенімі мен құрметіне бөленген серектеріміздің бірі бірегейі болатын деп жазады. Бұл баға жетпес ең үлкен еңбегінің бірі, біздің пайымдауымызша, түсінуімізше, бұл сонау шетте жүрген біздің қандастарымыздың проблемаларын зерттеуі. Бұл кісі көздің тірісінде халқының әділ бағасын алды, біздің бәріміздің бақытымызға орай. Көптеген сыйлықтарға ие болды. Жазушылар одағының сыйлығы, біраз академияның, оның ішінде жаңағы Айтматов академиясының академигі атанды. Расымен, Тұрсынбек Кәкішев көзі тірісінде халықтың ықыласына бөленген тұлға. Ол Қазақстан жазушылар одағы Сәкен Сейфуллин атындағы сыйлықтың иегері, әрі парасат ордені және көптеген медальдармен марапатталған. Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Тұрсынбек Кәкішевтің өмірден озғанына 2 жыл өтсе де, оның есімі мен еңбегін болашақ ұрпаққа жеткізу сіз бен біздің міндетіміз. Тойгүл Нұржанқызы, Алексей Видовский, Жаңа Күн. Құрметті көрермен, кезек ел және әлем ақпараттарында. Жаңалықтардан соң Жаңа Күн қайта жалғаса да арнамыздан ауыспаңыздар.
сенсіз дүния мазам далшы. Шумақтардан құралып, қасиетпен кие тұнған қара өлен құдіретті күшке ие. Әр таң сайын өнер иелері оқитын жыр жолдары жаныңызды жылытсын. Кезек поэзия айдарында. Не пайда күрсінгеннен, өкінгеннен? Не пайда дәтке қуат бетінгеннен? Алайда емханада көз жұмғаннан? Жақсы еді ғой майданның өтінділген. Құрбан қып, жастығымды жас ғұмырды. Жауымнан жасыра алмай жастығымды. Жанымда аямаған жауларымнан ала жатар едім ғой жастығымды. Өкінбеймін, мұңаймай өксімеймін. Өмірім осылай ақ өтші мейлің. Алайда аласапыран тіршіліктің алдында күрес алмай тексілейдім. Күнін көріп жүргем жоқ жетім құлдың. Бірақ та не бітірдім, не тындырдым. Шөп жинаған ініне суырдайын, әйтеуір тіршілікке бетім бұрдым. Қара саз, қара шалғын өлеңді өстім. Жыр жазсам саған халқым елеңдестім. Өлсе өлер Мұқағали Мақатаев, алайда өлтір алмас өлеңді ешкім. Қайырлы таң, қазақ елі. Коха, ты выйдешь за меня? Нет. Мои братья, они будут против. Я ничего не боюсь, никого. Бұл кеше ғана көрерменге жол тартқан отандық «Брат или брак» фильмінен үзінді болатын. Комедия жанрында түсірілген картинаның продюсері әрі басты рөлін сомдаушы Құралай Анарбекова. Халыққа жау жүрек мың бала фильм арқылы кеңінен танылған актрисаның бұл толық метражды фильмнің продюсері ретіндегі дебюттік туындысы. Фильмнің режиссері Ернар Нұралиев болып келеді. Осыған дейін танымал клипмейкер болды, және де көп деген жұлдыздармен жұмыс жасады. Ернар Нұралиев бұған дейін хабар арнасында көрсетілген «Махаббатым жүрегімде» «Өгей жүрек» атты телехикаялардың режиссері. Ал туындының идея авторы Әлішер Өтеп. Құралай фильмде Гауһар есімді аруды сомдайды. Бес ағам бар. Бес ағам бесеуі де әртүрлі. Енді фильмде көре жатарсыз, біреуі милиционер болса, екіншісі сол жаңағы тауға өмір сүрге кеткен бір елден тыс адам болатын. Және де
өздеріңіз білесіздер, Нұрлан Сабуров ойнауда. Осы актерлер құрамы өте жақсы құралды деп айтуға болады. Өткені осыған дейін тәжірибелері болған, халыққа танымал, халықтан танитын актерлер. Ну, вы как познакомились? Так, ничего особенного. Просто Гоха меня на машине сбила. Вообще ничего особенного. Дарья? Тома? Подождите, а вы знакомы? Представляешь, мы же с ним встречаться... Я не понимаю, как вот ты... Это же ты... Бешерешка? Да, молодец, бешерешка. Басты рөлдерде Бауыржан Қаптағай, Абунасыр Серіков, Дәурен Серғазин, Мұрат Бейсенбин, Нұрлан Сабуров, Тәуекел Мүсілім, Олжас Жанабеков сияқты дарында актерлер тартылған. Продюсерлік мамандығында тәжірибем болса да, енді осы күнге дейін өзімнің атымды айтып шықпағанмын қай туынды болса да, енді осы күні, осы күнге дейін көп деген жарнамалар болды, бәрілеріңіз білесіздер. Көптен күткен туынды болғаннан кейін, және де халықтың назарынан шыға ма, ұната ма, және де осыған дейін істелген жұмыстарымыз ақтала ма деген ойда қобалжу бар шамалы. Енді қобалжу болғанмен де достарым қолдауда, жақындарым, туысқандарым айтуда қобалжымай осы сәттен ләззат ал деп. Адреналин алады жүрек тағы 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 да сен ұмыт қайғының бәрін болсын көзіңде жалын әуеніңді келеді және тыңдағым сен үшін бағым тағы да айтшы мен үшін жаным. Құралай ханым, тырнақ алды туындыңыздың тұсаукесерінде мына қарбаласқа қарамай бізге сұхбат беруге келіскеніңізге рахмет айтамыз. Туындыңыз әрбір көрерменнің жүрегінің төрінен орын алсын деген ниеттеміз. Рахмет, әкерім, осындай уақытта келіп менің көңіліме бөлісіп жатқандарыңызға. Ал барша қазақстандықтарға «Брат или брак» фильм қарауға шақырамын. Пікірлеріңізді жазып жатыңыздар, біз үшін өте маңызды. Рахмет. Әр күндеріңіз сәтті өтсін. Әйгерім Аман, Ернұр Айдарбек, жаңа күн. Латын әліпбиіне ауысу тақырыбы жұрт арасында қызу талқыға түсіп жатыр. Дәл қазір бізде осы жайлы сөз қозғамақпыз. Қайырлы таң, Саян, студиямызға қош келдіңіз. Қайырлы таң, сіздерге рахмет шақырғандарыңызға. Саян, айтыңызшы, қазір ғаламторда латын әліпбиінің нұсқасы өте көп, бірнеше түрі бар. Соның қайсысы қабылдануы мүмкін? Енді бұл жерде бірінші айтатынымыз, бұл жұмыстар осы тәуелсіздік алғаннан кейін біздің академик ағаларымыздың арқасында бірден басталып кеткен болатын. Сол жылдардан бері қаншама уақыт өтіп, қаншама конференциялар өтіп, осы латиницаға байланысты жақсы-жақсы нұсқалары жасалды. Президентіміздің осы шешімі біз үшін өте жақсы болып отыр, себебі үлкен уақыт беріп отыр, бәрін дұрыстап өлшеп, дұрыстап қарауға. Енді жаңа алфавитке үйрену қанша уақытқа созылуы мүмкін? Бұл деген енді бірінші кезек тәуелсіздік латын әліпбиі. Қазір болса ықшам 34 қана әріп қалады, осы қазақ тілінің ғана 42 емес. Сондықтан енді мейлінше тез болады, және осы мамандар, айналысушы специалистер бұл жерде барлық күшін салып, сол қабылдауға да жеңіл, еш қиындықсыз психологиялық ауыртпалық түсірмесін деп сондай варианттарын ұсынып отыр. Yeah, дұрыс айтасыз, меніңше сол аздау болған дұрыстау сияқты. Иә. Yeah. Рахмет, Саян, сізге берген ақпараттарыңызға. Күніңіз сәтті өтсін. Иә. Yeah. Құрметті көрермендер, бағдарламамыздың бірінші бөлігін аяқтаймыз. Жаңа күнді әріптестер жалғастырады. Приятного пробуждения, Казахстан! В эфире программа «Жена Кун». Сегодня у нас 30 октября, понедельник. Надеемся, что ваши выходные прошли удачно и вы с новыми силами готовы встретить новую неделю. Сегодня в выпуске вас ждут только полезные материалы, любопытные факты и смешные ролики. Также вашему вниманию экспертное мнение, советы нумеролога и интересная беседа с гостем. Будьте с нами и не переключайтесь. Сыроедческая диета. Сегодня вы узнаете, как провести разгрузочные дни.
Конная полиция охраняет покой жителей Астаны. Как проходит рабочий день кавалеристов, расскажут наши корреспонденты. Скульптура из автомобильных деталей на улице Алматы. Если еще не видели, смотрите наш материал. Существует мнение, что лучший день для начала диеты – это сегодня. Приняли решение похудеть – приступайте. А поможет вам достичь своей цели пример нашего корреспондента Айман Кай. Смотрим данный видеоотчет. Доброе утро, дорогие телезрители. Прошло чуть больше месяца с того момента, как я взяла старт в проекте «На пути к стройности». Признаюсь честно, поменять режим питания и распорядок дня для меня оказалось делом непростым. Да и организм за это время постоянно показывал свой характер. Буквально на днях к нашему проекту присоединился еще один консультант, еще один куратор. Это эксперт по правильному питанию Мира Панова. С Мирой у нас состоялась не просто встреча, а самый настоящий конструктивный диалог. Специалист по питанию рассказала о своем опыте перехода к правильному питанию. Как выяснилось, из разговора она много экспериментировала, пробовала вегетарианство, сыроедение, а сейчас выбрала для себя золотую середину. У меня преобладает все-таки сыроедческий тип питания. Наверное, процентов на 70. И только один прием пищи в день у меня может быть термически обработанное блюдо какое-то. То есть это может быть второе блюдо в виде рыбки, возможно, курицы. Не каждый день, а несколько раз в неделю, возможно, там 2 раза в неделю, максимум 3 раза в неделю. Прежде чем давать мне советы, Мира внимательно меня выслушала. Спросила о питьевом режиме, достаточно ли я употребляю воды за сутки. Затем порекомендовала мне начать применять практику разгрузочных дней. По мнению эксперта, такой режим питания позволит ускорить метаболизм, другими словами, процесс обмена веществ в организме. Айман, для того, чтобы чувствовать себя лучше, для того, чтобы иметь возможность сбросить лишний вес, я рекомендую вам периодически взять на вооружение проведение разгрузочных дней в виде сыроедческих дней питания. То есть начинаем постепенно, допустим, с 1 дня в неделю, когда вы сидите только на живых сырых продуктах, то есть это фрукты, овощи, зелень. Небольшое количество орехов, обращаю внимание на это, поскольку они очень калорийные. Уже завтра мы приступаем к разгрузочным дням, а сегодня нужно приобрести овощи. Так, что же мне надо? Будьте добры, взвесьте мне, пожалуйста, 1 кг капусты, 1 кг редиса и немного зелени. Спасибо. Айман Кай, Алексей Видовский, Жанакун. Как зарядить бодростью организм на предстоящий день? Конечно, вкусно позавтракать. Доброе утро, Талгат. Доброе утро, Ащеля. Доброе утро, Женя. Приветствуем. И тебя давай рассказывай, что у нас сегодня в меню, чем будешь нас радовать. Как всегда, ничего особенного, но тут есть у нас ощения, такие краски я постарался собрать. Тут у нас просто они какие-то цвет, как будто несовместимые. Цвет. Мы все это будем совмещать. Здесь у нас брынза домашняя, оливковое масло, грецкие орехи и лимон, сок лимона, который будем... Можно использовать. Я брынзу буду резать? Пожалуйста. Брынзу можно резать кубиками, Жень, тогда тебе достаются яблоки и тоже в произвольном порядке можешь их нарезать. Слушай, с большим удовольствием, а спасибо прям за вот миссию. Не давай. Вот давай, такая давай. Толщина кубика будет нормальная отлично, или маловато? Отлично, отлично. Нормально. Чашка, и вот сюда все это можем отправлять. Первый раз я буду пробовать салат. Где в сочетании будут яблоко, перец и брынза. На самом деле это все, здесь яблоко, несмотря на то, что это фрукт, а болгарский перец это все-таки овощ, да. Они идеально совместимы, то есть своей сочностью и по вкусу. Потому что иногда вот когда мы кушаем просто сам болгарский перчик, он отдает сладостью, не помните, вот всегда вот сладит он. Да, есть такое. Особенно, кстати, желтый. Желтый, да, ну, поэтому или, мы его или это у меня так внутри самовнушение такое. Но мне почему-то всегда казалось, что именно желтый перец самый сладкий. Я сюда, да? Да, да, отправляй. Вообще, как быстро, прям супер. Отлично. Сама в шоке. Теперь орехи может? Теперь можно будет, орехи мы дадим Жене поломать. Ты помоги ему с яблоком разобраться, да. Хорошо. Спасибо за орехи. Как раз я по гороскопу Белка, да, очень приятно. Орехами снабжаешь. Слушай, такие яблоки сочные ты сегодня принес на нашу кухню. Толга, где ты их взял? Сочность. Это наш алматинский апорт, пускай небольшой, но вот такой вот вкусненький и сочный он будет.
И здесь вот, Ащель, вот здесь уже нет косточек в этом лимоне. И прям на яблоко, когда яблоки сюда отправите, прям польешь соком лимона. Хорошо. Чтобы они не темнели. Да, а как мы режем яблоки, чтобы не очень... Вообще, произвольно оформлено уже... Это хаотично называется, как бы, да, понимаешь? Но я выбрал самый хаотичный стиль, самый непонятный стиль. Ну, Евгений Дагалтон, и надо будет резать, как Евгений. Абсолютно так же, не отличались сейчас. Хотя изначально могли бы начать резать соломкой, если... Так, теперь я даже не знаю, как это делать. Просто кромсай, и все. Да, да, вот тогда. То есть у нас утром мы всегда в спешке торопимся и не заморачиваемся. Самое главное, чтобы продукты были свежими. Яблоко действительно очень полезными. Здесь вы, как заметили, друзья, здесь мы ничего не жарим, не обжариваем, не тушим. Здесь у нас практически все на скорую, на быструю. Вот, здорово, отличное замечание. Я думаю, что мы даже не пользуемся газовой плитой. В принципе, можно смешать оливковое масло и сок лимона. Мне кажется, яблок хватит. Достаточно, достаточно. Но мы все это будем отправлять по отдельности. Ты хотел сказать, достаточно, достаточно издеваться над яблоками. Давайте нам их. Отправляй. Ломаем наши орехи. Не забывая про лимон. Обязательно нужно лимоном сдобрить, чтобы яблоко наше оставалось таким же ярким, сочным, светлым. Достаточно. Обязательно, видишь, лимоном надо. Обязательно. Ломаем орешки. Присоединяйтесь. Слушай, ну мне кажется, здесь бы не повредила какая-нибудь сахарная пудра. Толкать, она не нужна здесь, абсолютно. Мне кажется, что, что-нибудь типа яблоко, какао? Яблоко у нас... Не нужна нам сахарная пудра. Нет, если бы даже у нас яблоко, если бы у нас было это сейчас март месяц на дворе, да, когда яблоки уже хоть они и сохранились, но в любом случае они потеряли свою сладость. А здесь у нас свежее, сочное яблоко буквально с куста, да, с дерева. Ну вот мед, кстати, как вариант можно? Мед можно добавить, да. Ну сегодня вот как-то вот мы без меда обошлись. Так, ну, я думаю, хватит. Достаточно. Да? Здорово. Вспоминаем оливковым маслом. Да, я беру, как обычно. Опять же, здесь огромное поле для импровизации. Можно добавить семена кунжута, какие-то, не обязательно грецкий орех, можно другой какой-то орех добавить. Пожалуйста. Здесь у нас, то есть, полное поле для импровизации. И нам понадобится белая тарелка, мы туда ее выложим. Красиво. И также здесь можно использовать у нас и кинзу, и какую-то вот пряную какую-нибудь траву, добавить мяту. Толгат. Знаешь, я тебе хочу сказать спасибо. Я всегда хотела сама. Можно? Благодаря тебе сегодня этому блюду, вот твоей фантазии, мы вспоминаем лето. Потому что салат на самом деле очень легкий, очень такой летний. Но назовем-то мы его все-таки как-то немного по-осеннему, может быть, пофантазируем с тобой. Название? Давайте его назовем «Бабье лето». «Бабье лето», да? Отлично. Точно, салат «Бабье лето». Тут все самые яркие такие красивые цвета. Достаточно? Или все надо? Все, Клади, все отправляем. Ну, вот так. Не так уж это просто. И, ну, друзья, вы уже можете наслаждаться вкусом нашего бабьего лета, да? Да. Все-таки я всегда за импровизацию. Поэтому здорово. Название блюд... Кто-то наоборот отталкивается от названия, кто-то отталкивается... Я, допустим, отталкиваюсь всегда вот от настроения, от времени года и от ингредиентов. Здорово. А Сережа толкнулась от времени года сейчас. Да. Где, да, твоя вилка? Вот она здесь. Если у нас сейчас еще бабье лето не во всех регионах наступило, а может быть где-то оно и вовсе и закончилось, то бабье лето где-то здесь. Где-то его и не было, да, то сделайте такой салат и насладитесь. Насладитесь трапезой этим утром. Дорогие друзья, угощайтесь, просим к столу. Ну что, вот к такому дополнению, наверное, будет понаслаждаться правильно юмористическими видеосюжетами. Подросток хотел удивить своими сверхспособностями зрителей, но... Играть с мячом в таком помещении противопоказано. Хорошему спортсмену помешать может только забор. Карьера баскетболиста завершилась, так и не начавшись. Играть в боулинг не так уж легко, как кажется. Иногда оператор в самый неожиданный момент может попасть в просак. Чтение книг развивает воображение и погружает в удивительный мир. Об одной из школьных библиотек пойдет речь в нашем следующем материале.
На дворе конец октября, а это значит, во всех школах заканчивается первая четверть. Чтобы с чистой совестью уйти на каникулы, ученики усердно готовятся к контрольным работам и все больше времени проводят в библиотеках. Учащийся Назарбаев интеллектуальной школы физико-математического направления в Алматы не исключение. Здравствуйте. Подскажете книгу на английском языке, чтобы уровень был upper intermediate или advanced, а также с интересной сюжетной линией? Да. Эту школьную библиотеку ученица 10 класса Дана Ирланова посещает каждый день. Говорит, здесь она проводит большую часть своего свободного времени. Как видите, библиотека очень просторная. Есть все виды книг, есть и классических до бизнес-литератур. Сама я предпочитаю читать бизнес-литературы, а также автобиографии выдающихся людей, например, Стив Джобса, Марка Цукерберга. В нашей библиотеке действует система самообслуживания. Ученики могут взять любую книгу, будь то художественная или дополнительная литература. Библиотека Назарбаев интеллектуальной школы визуально разделена на 6 зон. Например, первая предназначена для мальчиков. На этих полках можно найти книги о футболе, шахматах и не только. Также дети могут поиграть здесь в монополию или собрать букпазл. Но это не просто мозаика. Каждый рисунок посвящен определенному произведению. Как видите, сейчас школьник собирает пазлы, чтобы в итоге получить иллюстрацию обложки книги Эрих Марии Ремарк «Три товарища». Пройдя немного дальше, ученики попадают в зону исследования. Тут юные умы находят всю нужную информацию для своих проектных работ. Также есть зона мультимедийная, где подключены компьютеры, и каждому ребенку выдаются планшеты во время занятия. Также есть зона отдыха, где ребята могут просто отдохнуть или прочитать книгу. Здесь же мы проводим разные игры по продвижению чтения. В зоне художественной литературы школьники могут выбрать как произведения классиков, так и последние книжные новинки. По всей школе расположены цифровые таблоиды, транслирующие буктрейлеры. Благодаря им ученики знакомятся с аннотациями новых поступивших изданий. Помимо прочего, в Назарбаев интеллектуальной школе постоянно проходят различные мероприятия. Так, с 2012 года действует проект «100 книг». Именно столько изданий должны прочитать школьники в течение 6 лет до окончания 12 класса. Причем в этом списке 60% литературы на казахском языке, 20% на русском и столько же на английском. На переменах идет reading time, где ребята приходят на 20-минутное чтение, бросай и все читают. Это называется проект. В течение месяца они читают, а в конце месяца они уже пишут по этой книге маленькое эссе или же резюмируют его. Каждый школьник имеет доступ к электронной библиотеке в режиме онлайн. Для этого нужно зайти на сайт под своим логином и совершенно бесплатно скачать нужный материал. Также есть международная база данных EBSCO, где они могут тоже там же взять много литературы, научно-исследовательские журнальные статьи, которые связаны с проектной работой. Все сотрудники библиотеки с педагогическим образованием. Они ежегодно проходят заграничные стажировки и внедряют приобретенные навыки и знания в стенах родного учебного заведения. Также они делятся опытом с другими общеобразовательными школами Казахстана. Мадина Жалмагамбетова, Стас Фролов, Жанакун. В 1865 году в Европе был создан первый стальной велосипед, инженерами которого стали французские ученые. Сегодня в мегаполисах этот вид транспорта все больше набирает популярность. О правилах дорожного движения для велосипедистов поговорим с Бейбутом Аскаровым, директором автошколы. Доброе утро. Доброе утро. Расскажите, пожалуйста, сейчас активно строятся везде и всюду велосипедные дорожки. О чем должен знать каждый велосипедист? Правила какого-то движения? То, что строятся велосипедные дорожки, это очень хорошо. Мы все, горожане, приветствуем это, потому что это здоровый образ жизни, это отсутствие гиподинамии, люди будут здоровее. Ну и наряду с этим, велосипедистам, с этими такими правами еще возлагается большая ответственность. Они полноправные участники дорожного движения, поэтому они все должны соблюдать правила дорожного движения. Значит, красный свет останавливается, зеленый свет двигается, значит, пешеходов пропускать на пешеходных переходах. То есть они должны, как водители автомобилей, должны соблюдать все правила дорожного движения. Бейвуд, ну, помимо велосипедистов, помимо автомобилистов, есть еще и пешеходы, о которых мы сейчас говорим. Они-то тоже не должны, так сказать, нарушать некие правила пользования дорожными, конечно, велосипедными дорожками. Да, пешеходы могут выходить на велосипедную дорожку, если на этой дороге отсутствует пешеходная дорожка или тротуар. А велосипедисты на тротуар не могут выходить.
Велосипедисты должны двигаться только по велосипедной дорожке, если она есть. А если ее нет, то они должны двигаться по краю проезжей части, по первой полосе, как можно правее. Это немножко опасно, но надо выходить велосипедистам, надо часто ездить, потому что в больших городах многие водители не привыкли видеть на дорогах велосипедистов. А чем больше их будет на дорогах, они привыкнут, что они будут знать, что они полноправные участники дорожного движения. И мировой опыт показывает, это можно вместе делать. Биби, ну все-таки вот интересно, а все-таки у кого прав так сказать на дороге больше? У пешехода или у велосипедиста? Или равны они абсолютно? У пешехода больше чуть-чуть. У пешехода больше чуть-чуть. Да, чуть-чуть только. А так, у каждого участника дорожного движения есть свои права и обязанности есть. Вот я заметил, у кого скорость меньше, у того и прав на дороге больше. Нет. Не так? У автомобилистов больше скорости, да, но у них обязанности еще больше, у автомобилистов. Они должны и скоростной режим, и расположение на проезжей части, и правила маневрирования, все должны выполнять. А вот каковы правила движения на автомагистрали? Да. На автомагистралях движение именно вот велосипедистов запрещается. Движение велосипедистов, мопедистов, пешеходов, прогон животных, движение животных на проезжей части. Все это запрещается на автомагистралях. Автомагистраль – это скоростная дорога, если вот так проще сказать, это скоростная дорога. И транспортным средством, а также другим участникам, которые двигаются с маленькой скоростью, меньше 40 км в час, там движение запрещается. Отлично. Но вот все-таки, где бы велосипедист ни двигался, в любом случае ему придется совершать те или иные маневры. Вот как ему сообщить о своих действиях для тех, кто движется вместе с ним по дороге? Ой. Да. Я так видела. Да, на некоторых велосипедистах есть световые поворотные указатели. Даже стоп-сигналы есть даже на некоторых велосипедистах. Ну, конечно, они дороже, чем обычные простые велосипеды. Но если они отсутствуют, то велосипедист, как равноценный участник дорожного движения, должен дублировать эти световые предупредительные сигналы руками, ну, как обычно, налево и на разворот. Останавливаюсь, уступаю дорогу. Направо, поворот направо, или перестраиваешься направо, правую руку вытягивает. Левую руку вот так, если поднимает, сгибает в локте, направо тоже. Правую руку если сгибает, налево и на разворот. А какие запреты существуют для велосипедистов? Велосипедисты, вот 15 июля 2017 года изменения произошли. Хотя это и раньше было, но уже официально в законе о дорожном движении написали, что велосипедисты должны спешиться, то есть сойти с велосипеда и переходить пешеходный переход. Пешком. Да, мне кажется, толкая, это правильно. Должны да. переходить. Это и раньше было, но сейчас конкретно прописали. И при поворотах налево и при развороте на дорогах с трамвайными путями посередине и на дорогах, где есть две полосы и более в одну сторону, они должны остановиться, чтобы налево повернуть или развернуться. Как пешеход пройти на ту сторону и потом сесть и пойти, поехать дальше. Отлично. Вот Биба, ну, наверное, пожалуй, самое главное. Несет ли велосипедист какую-то ответственность при нарушении правил дорожного движения? Велосипедисты, да. Статья 615 Административного кодекса Республики Казахстан предусматривает наказание в виде штрафа 5 МРП. 5 МРП – это месячных расчетных показателей, это больше 11 тысяч тенге, если велосипедист будет нарушать правила дорожного движения. Угу. Спасибо вам большое за интересную информацию. Открытых дорог и всегда зеленого света. Светофора. Спасибо большое. Доброе утро. Қарағым,
любой дом самый уютный, теплый и удобный. И как же хочется, чтобы он еще был и оригинальным, не похожим на жилище друзей, коллег или соседей. Необычные и полезные вещи помогут сделать ваш быт ярче, а может быть, подскажут новые идеи для творчества. Внимание на экран. Всем привет, меня зовут Мирей, и сегодня я вам покажу, как можно самим шить органайзер для хранения ванных принадлежностей. Ну что ж, поехали! Для этого нам понадобится джинсовая ткань, розовый фетр, вешалка, ножницы, клей-пистолет, сантиметр и, конечно же, швейная машинка. Ну что ж, приступим. Для начала нам нужно пристрочить края, чтобы не торчали нитки. Вот мы сейчас подготовили нашу ткань, чтобы прострочить, и начинаем строчить. Теперь, когда мы закончили, нам нужно сложить материал так, чтобы получились у нас карманы. У нас будут два кармана. А теперь мы отмечаем места, где будут карманы. Для этого мы берем наш сантиметр и вот таким вот образом мелом отмечаем. Теперь, когда мы отметили, нам нужно сшить с трех сторон, чтобы получились 4 кармашка. Ну что ж, начинаем. Я сейчас сшила одну сторону, теперь нам нужно сшить с этой стороны и посередине. Наш органайзер почти готов, и теперь, чтобы его прикрепить к вешалке, нам нужно сделать петлю. А для этого нам нужно взять такой же материал. Мы складываем его вот так и строчим. Наши петельки почти готовы, теперь мы их пропускаем через вешалку и пришиваем к органайзеру. Теперь наш органайзер готов, теперь мы будем его украшать. Для этого мы берем наш фетр и вырезаем из него форму сердца. Наш органайзер почти готов, теперь мы с помощью клея-пистолета приклеим наши сердечки к органайзеру. Мы клеим последнее сердечко. Вот такой получился у нас органайзер. Его можно повесить на стену или дверь ванной комнаты. Благодаря такому органайзеру каждая вещь будет находиться на своем месте, а в ванной воцарится уют и порядок. В истории казахского народа лошадь занимает особое место. Конь для человека всегда был верным другом и спутником. Благодаря этим животным казахи могли справиться с любыми трудностями, как в повседневных домашних делах, так и на службе. Красота и грациозность лошадей издревле восхищала людей. А такие качества скакуна, как преданность и выносливость, служили крепким тылом на поле сражений. Благородные животные по сей день самозабвенно охраняют покой человека. Конная полиция в Астане была основана в 1992 году. За плечами лейтенанта кавалерийского взвода Махсата Муджасарова 10 лет службы в дорожно-патрульной полиции. За это время он успел по достоинству оценить все бойцовские качества четвероногих помощников, особенно в такие моменты, когда приходится патрулировать труднодоступные для машин участки. Мы раньше выезжали по дачным массивам, отрабатывали, где не проезжает, получается, патрульный автомашины, где не проходят автомашины, мы, получается, там задействованы, мы проезжаем там на лошадях. И это задержание все. Потом бывает такое у нас, как тренировочный гонг, это для, если массовые беспорядки будут, то тогда мы тоже задействованы.
Сержант полиции Раимбек Серикбаев признается, он гордится своим статным напарником. Его конь по кличке Памир славится своей храбростью. Неудивительно, ведь его скакун знаменитая халтикинской породы. Как я в эту структуру пришел, в этот взвод кавалерийский, ну, меня закрепили уже 3 года, она со мной. Мы в 6 утра приходим сюда и занимаемся лошадиными сперва. Кормим их, поим, умываем каждый раз. И выходим по команде, выходим на службу. В работе кавалеристов самое главное – умение установить контакт с четвероногим напарником. Сержант полиции отмечает, Памир ни разу не подвел его, даже в самых сложных ситуациях. Наоборот, его союзник всегда проявляет лучшие качества. Мы выходим на службу, где автопатруль не достает, где это дачные участки, и где вот автопатруль не может автопатруль заехать. И, а также на спецтрассу мы уезжаем по глав государствам, у нас сопровождение идет. Безопасность дороги мы обеспечиваем. Кроме Памира, общественный порядок в столице охраняют еще 78 лошадей. Каждая из них особенно по-своему. Масти, можно сказать, у нас разные масти и породы тоже. Вот, например, взять вот эту лошадь, это у нас буденовская порода. Она вот чисто на показательное мероприятие мы выступаем на нем. Ну и вот, например, смешанная есть, и вот казахская порода вот местная получается. Каждый день 12 отрядов конной полиции патрулируют столицу. Специально обученные лошади служат только в теплое время года, с мая по октябрь. Эта автомашина прибыла к нам в 2005 году, специально сделана для конного взвода, чтобы развозить лошадей по охране общественного порядка в то место, куда мы заступаем. В этом вмещается общие 7 лошадей. Специальные секции есть для лошадей и для перевозки города. Конная гвардия – гордость столичного кавалерийского взвода. Командная работа всадника и лошади помогает раскрывать преступления по горячим следам. Камила Тастамбекова, Бахтияр Айтхожин, Жанакун, Астана. Еще несколько десятилетий назад поход в театр был особым ритуалом. Барышни неделями думали, какое платье надеть, какой выбрать веер или украшение. Сегодня мы поговорим о нормах поведения в храме Мельпомены с Екатериной Ченцовой, представителем театра оперы и балета имени Абая. Доброе утро. Доброе утро, Екатерина. Расскажите, пожалуйста, начнем с того вопроса, как правильно одеваться в театр. Ну, театр – это всегда праздник. Поэтому, конечно, желательно в театр надеваться свои лучшие вещи, потому что это одно из немногих мест, где можно выгулить свои украшения и свои праздничные наряды. Ну вот, Катя, давайте все-таки немного подробнее поговорим. Для кого-то, например, лучшие вещи – это джинсы. Можно ли или нам сразу скажут, извините, для вас вход запрещен? Конечно, можно. Мы не делаем такой вот строгой градации. А где-то есть такое? Есть во многих зарубежных театрах, в Большом театре, в Мариинском театре. Там существует очень строгий дресс-код. И получается, вот я собралась. Что приемлемее всего как бы надеть мне, чтобы вот и комфортно себя чувствовать в театре, и попасть в общую гамму, так сказать, да, уважаемой публики. Ваш любимый нарядный костюм, платье или брючный костюм. То, что вам нравится, то, что вам по душе. То есть более классическое? Более классическое. Договорились. Выглядим мы блестяще, на нас классический наряд, пришли мы в театр. Как нам правильно все-таки вести себя? С чего начинается театр? Не зря говорят, что с вешалки. Но вот вопреки расхожему мнению о том, что театр начинается с вешалки, я хочу сказать, что театр начинается с кассы. Потому что мы приходим в кассу, выбираем полюбившийся спектакль, покупаем билет. И обязательно я хочу сразу дать совет зрителям. Когда вы покупаете билет, необходимо вам сверить дату и время. Чтобы все было в порядке. И в театр, конечно, желательно приходить минимум за 30 минут до начала, для того, чтобы посетить наш прекрасный буфет, посетить наш музей, не спеша пройти в гардероб, не спеша войти в зал, занять свое место и настроиться на спектакль, на действие. Ну, хорошо, вот мы пришли на спектакль.
как бы присели и наслаждаемся, да, представлением, но сосед, например, рядом очень сильно шумит, либо разговаривает по телефону. В общем, всячески мешает этому процессу. Как быть в данной ситуации? Дело в том, что любые правила этикета, они построены на взаимоуважении. И главное, не мешать окружающим своим поведением. Недопустимо в театре громко разговаривать, недопустимо во время действия, происходящего на сцене, вставать и покидать зал, необходимо дождаться аплодисментов. Недопустимо ни в коем случае обсуждать то, что происходит на сцене. Комментировать. Для этого существует антракт. Если же все-таки это произошло, то можно соседу с улыбкой тихо намекнуть, что вы мешаете, либо же пригласить контролера, который обеспечивает в зале и комфорт, и уют, и также совместно со службой безопасности безопасность зрителей. Пригласить контролера, но не приглашать соседа за угол один на один. То есть это все запрещено. Ни в коем случае. Вот, нам очень было интересно со всеми вместе, Екатерин. Кто же все-таки это те люди, которые следят, так сказать, за порядком? Контролеры или есть еще некий персонал? В первую очередь за зал, за порядок в зале отвечают контролеры. И мы все их видим. Они это люди играют. Находятся в зале, в форме специализированной. Они помогают пройти, найти свое свободное, свое место согласно билету. И они создают вот эту вот комфортную обстановку для окружающих зрителей и стараются, чтобы буйные эмоциональные зрители не мешали окружающим. Все-таки они обучены для того, чтобы очень тактично объяснить человеку, что все разговоры в антракте. Спасибо вам большое, Екатерина. Спасибо. Хорошего дня. Хотите узнать, что происходит в стране и в мире? Вашему вниманию утренний выпуск новостей на телеканале «Хабар». Күнтізбеде 30-шы қазан аптаның алғашқы күні. Жаңа күнде жүздескен баршаңызға қайырлы таң тілейміз. Бүгінгі күннің ел және әлем тарихындағы оқиғалармен келесі айдарымыз таныстырады. Бүгін Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі Рымкеш Омарханованың туған күні. Қазанның 30-ы күні Алматы облысының Қарасай ауданына қарасты Қарғалы ауылының орталық көшесіне Ғабиден Мұстафиннің есімі берілді. Осыдан 25 жыл бұрын дәл осы күні Қазақстанда Түркияның мәдени күндері өтті. 1741 жылы 30-шы қазанда швейцариялық суретші Анжелика Кауфман дүниеге келді. 2013 жылы қазанның 30-ы күні Нидерландыда бүкіләлемдік Амстердам марафоны аяқталды. Күнделікті жаңалықтарды қалтшы вермейтін көрермен экранның ар жағындағы көріністі байқай бермейді. Телевизияда тынымсыз жұмысты талап ететін жаңалықтар қызметінің бір күні қалай өтеді? Хабар арнасында тәулігіне үш рет шығатын топтаманы кімдер жасайтынын Астана қаласы Қазмедиа орталығының 3-ші қабатында орналасқан Ньюсрумға кіріп білген едік. Ньюсрум Қазмедиа орталығындағы ең шулы бөлме. Себебі мұнда телефон тынымсыз клавиатура сықыры бір сәтке де тоқтамайды. Журналистердің жаңалық жасаудағы бір күні осылайша өтеді. Жаңалықтар деген ол күнделікті күйбең тіршілік десек болады. Таңертеңнен кешке дейін осындамыз. Ұжымдастар кәдімдей отбасымыз секілді болып кеткен. Кейде көп уақытымызды осы жерде, үйден қарағанда осы жерде өткізетін сияқтымыз. Таңертеңнен кешке дейін енді біздің мақсатымыз басты ақпарат іздеу, оны әдемі жазу, халыққа түсінікті етіп жеткізу. Сондықтан енді барынша тырысамыз. Күнделікті енді жұмыс күн тәртібіміз таңға 9-дан басталады. Таңертең басы жұмысқа кешікпей келу керек, бірақ кеткенің маңызды емес, нешеде 8-де, 9-да, 10-да кете бересің. Журналистің жазған ақпаратын жан-жақты тексеріп, эфирге жіберілу ретін қадағалайтын тағы бір маман бар мұнда.
тілшілерге бағыт-бағдар беріп отыратын жаңалықтар кемесінің капитаны, шығарушы редактор Ақпопе Бәкірдің жұмысқа деген жауапкершілігі зор. Хабар арнасының тілшісі болып қызмет еткен ол, бүгінде жаңалықтарды халыққа жеткізу үшін эфир бөлмесіне асығады. Мұнда студияны пультпен басқарып, жүргізушінің кадрдағы бейнесімен оқыған мәтіні қатаң қадағаланады. Әрине, я жұмыс оңай емес. Қазір жаңа өзіміздің жұмысымызбен қатар өзімізде үйренеміз, күнде үйреніп жатамыз. Жаңа техниканы меңгереміз, жаңа сайттарды ақтарып отырып, басқа да жаңа технологияларды меңгерумен қатар Далит деген техника келді. Күнде бәрі ақпарат өте тез, өте жылдам. Минут сайын, секунд сайын бәрі өзгеріп жатады. Мысалы, таңертең болған ақпарат бір сағаттан кейін ол ескіріп қалады. Кешке қарай ол мүлдем қызықтырмай қалады басқаларға. Сондықтан біз таңертең ой осыны ақпаратты береміз ау, осыны зерттейік деген ақпаратымыз кешке қарай шешіліп, ол мәселе қызықтырмай қалады. Сондықтан жаңалықтарда жылдам жұмыс істейтін, барлық өзгерістерге дайын, ешқашан артқа шегінбейтін сондай адамдар жұмыс істеу керек деп ойлаймын. Біздің қазіргі қорытынды жаңалықтарында істеп жатқан Астанадағы, Алматыдағы, барлық аймақтағы тілшілердің бәрі сондай деп есептейміз. Хабардың қорытынды жаңалықтары күні бойы елде және әлемде болған жаңалықтарды түйіндеп, маңызды ақпаратты көрерменге жеткізеді. Оператор, монтаж инженері, журналист болып жұмыла жасаған жаңалықтарды көрерменге жеткізу үшін эфир тізгін Ғани Өтепбайұлы өз қолына алады. Оның тікелей эфирге дайындығы күні бойы жүреді. Себебі еліміздің басты арнасында жаңалық тарату үлкен жауапкершілік дейді ол. Хабар арнасында 4 жылдан асты осы тікелей эфир қорытынды жаңалықтар жүргізіп жүргеніме. Әрине басында таңғы жаңалықтар болды, оның арасында авторлық бағдарламалар болды. Міне енді соңғы 2 жылға жуық қорытынды жаңалықтарды жүргізіп жүрмін. Әрине ұнамайтын жұмыс жасамайсың ғой. Өзіме ұнайды, көңілімнен шығады. Осы мамандықты сүйіп жасап жүрміз. Бар ынта жігеріміз саламыз. Жаңалықтармен бірге қайнап жүрміз. Өзім қалай айтсам, балалық кезімнен өте осындай ақпаратқа жақын бала болдым. Сондықтан есейе келе осы салаға бәрібір де келдік қой. Міне, хабар арнасынан шығатын жаңалықтар қызметінің бір күні осылайша өте шығады. Ақпараты жедел әрі тарату құралы жан-жақты дамыған заманда хабар арнасының тілшілері қауымы аянбай еңбек етуге дайын. Салауатты өмір салтын ұстану денсаулықты нығайтып, өмірді нұрландыра түседі. Ал оны өмірлік ұстанымға айналдыру жолдарын студия мейманы Рахия Кеңесбек қыз айтып береді. Қайырлы таң, Рахия апай, студиямызға қош келдіңіз. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Айтыңызшы, жалпы салауаттылықты өзінің өмірлік ұстанымына айналдыру дегеніміз не? Әрбір адам өмірде келгеннен кейін оның денсаулығы маңызды. Өйткені дені сау адам ғана жақсы оқып, білім ала алады, еңбектер айналыса алады. Сондықтан денсаулық әрбір адамның өмірінде осы дұрыс болуы керек. Иә, қазір мысалы адамдардың дені осыған өз еркімен бет бұрып жатыр. Оның себебі неде деп ойлайсыз? Себебі енді салауатты өзінің өміріне дұрыс қалыптастыра білген адам ғана бұл денсаулықтың өзінің өмірінің мән екенін, денсаулық екенін түсінгендіктен деп ойлаймын. Салауатты өмір салты дегеніміз бұл дұрыс тамақтану. Және ол бірінші қағидасы. Иә, дене шынықтырумен айналысу, спортпен айналысу және күнделікті еңбекпен айналысу бұл салауатты өмірге кіреді деп ойлаймын. Және салауатты өмірді өзінің ұстанған адам ғана дені сау болғанда ғана дұрыс жұмыс істей алады. Иә, жалпы мамандарға айтуға оңай, иә? Салауатты өмір салты не десең, ол деген дұрыс тамақтану, немесе дене шынықтырумен айналысу, өз-өзіңмен айналысу деп айтуға оңай. Ал соны, жалпы осы қағидаларды өмірлік ұстаным етіп ұстау үшін оны санаға сіңірудің қандай оңай жолдары бар? Оңай жолдары күнделікті әрбір балаларға, мәселен, мектеп оқушылары, студенттерге күнделікті осы істеп жатқан нәрселерін, мысалы, әртүрлі спорттық ойындар немесе әртүрлі шараларды күнде оларға жасап көрсетіп, және соны айналысу, солармен бірге өмір салттарына оны қосу. Яғни көптеген балалар мысалы түрлі жаман әдеттерге әуес болады ғой. Бірақ сондай нәрселерден азат болу үшін балаларды
да бір өздерінің өмірінде дұрыс нәрсеге жол тарту, яғни түрлі іс-шаралар ұйымдастырғанда оларды шақыру. Яғни бағыт-бағдар беріп, және оны әдетке айналдыруға үйрету. Әдетке айналдыруға, я жастарды, сонда ғана олар салауатты өмір салтыменен жүре алады. Яғни сол бойынша өмір, өз өміріне оны қағида ретінде қабылдай алады деп ойлаймын. Рахе апай, осы тақырып аясында көрермендерге берер кеңесіңіз болса, мархабат. Енді әр күні жаңа күн болып жатады ғой, сондай күндері біздің жастарымыз және ата-аналар отбасы мүшелерінің барлығы өзінің салауатты өмірі мен денсаулығына көп мән берсе екен. Әсіресе денсау болғанда ғана ол дұрыс жұмыс істей алады. Яғни бұл отбасы мүшесі болсын және оқушы болсын, әрбіріне сол негізгі осы салауатты өмір салтымен жүруге үйрену керек деп ойлаймын. Кеңестеріңізге көп рахмет, күніңіз сәтті өтсін. Рахмет. Ғабит Мүсірепов атындағы балалар мен жасөспірімдер театрында Әбдіжәміл Нұрпейісовтің «Парыз» романы сахналанды. Сырым Асқаровтың режиссерлығымен көрермен назарына ұсынылған туынды «Сен» деп аталады. Арал тағдырын адам тағдырымен байланыстырған қойылымда тартыс пен махаббат қатар өрбейді. Аталмыш қойылымда Бәкизат рөлін Толқын Нұрбекова сомдаса, жәдігерді Руслан Ахметов, ал әзім образын Данияр Базарқұлов сомдайды. Енді бұл спектакльді біз өткен сезонда бастадық, бірақ уақыттың тығыз болуына байланысты осы сезонға көшірдік. Әбдіжәміл ағамызға енді инсценировкасын көрсеткенде оған өте ұнады. Батасын берді ол кісі, бірақ бүгін келе алмаймын деді бүгінгі премьерасына. Өкінішке орай, бірақ батасын беріп жатыр, сәтті болсын деп жатыр. Ол кісі қазір Еуропада жүр, оған арналған конференцияда. Бірақ келесі премьераға міндетті түрде келемін деді. Енді бұл жерде былай қарап отсаңыз, табиғат пен адам арасындағы тақырып қарап отсаңыз. Бірақ бұл жерде бұл «Сен» романы, Әбдіжәміл ағамыз өзі айтты, бұл менің ең жақсы романым деген өзінің сөзі. Және де бұл менің бұл роман заман мен араздасуым деп өзі сондай бір сөз айтқан бар. Бұл жерде енді былай болашаққа меңзейтін адамның жалпы иманы адамның ар-ұжданы туралы. Шын мәнісінде біз сол туралы ойғанбыз. Махаббат пен ғадауатты жәдігер мен Бәкизаттың арасындағы қарым-қатынас арқылы көрсетуге тырысқан қойылым Арал тағдырына екі ғашықтың көзімен қарауға шақырады. Енді өзіме де комменттердегі жаңағы Еламан болса бұлдағы енді сеңдегі әзім Бәкизат сол жәдігер осы Аралдың жігіті өзін еліне жеріне берілген тумасы, енді жақсы кейіпкер өзі, өз еліне берілген сондай кейіпкерім жайлы айтатын болсам, табиғат сүйе білетін, адамгершілігі мол, анасын, үлкендердің сөзін тыңдай білетін, қазіргі заманда міне сол үлкендердің сөзін тыңдамайтын, басып айтып кететін көйіп баратыр. Сондықтан осы жәдігердің сол жастар кеп сол мінезін алса, содан үйренсе деп ойлаймын жастар. Түйткілді мәселенің шешімін қоғамнан емес адам өзінен іздеу керек дейді қойылым авторы. «Сен» деп аталатын туындыны сахналау үшін өнер ұжымы ұзақ уақыт дайындалған. Бұл мына келер ұрпаққа айтылар аманат болғаннан кейін жүк ауыр, бұл өте ауыр. Бұл әлемдік деңгейдегі тақырып керек десе. Адамзаттың экологиясы, ішкі жан дүние, рухани жағынан. Екіншіден табиғаттың экологиясы. Осы екеуі бір-біріне қабысып тұр десек болады. Осыдан көптігін бүткіл әлем зиян шегіп жатыр. Қарасаңыздар, климат өзгеріп жатыр. Ол міндетті түрде бізді ойлайтын кейіпкерлер әсер етеді. Бұл күрделі шығарманы сахнаға алып келу енді оңай болған жоқ. Сондықтан ұзақ толған деп ойлаймын. Режиссерімізді өзі Ақтөбеде жұмыс істеп келген жігіт екен, Сырым Асқаров, сонымен жұмыс істедік. Әрине күрделілік болды, қиыншылықтар болды, бір қабылданбай қалып қайтадан өзгертулер болды, соны енді сахнаға шығарып жатырмыз. Әбеңнің енді ұлы Әбеңнің шығармасын шығару бізге қуаныш болып жатыр. Сахнада қасиет пен қасірет шынайы берілген. Бұл театр репертуарындағы орны бөлек қойылым. Өйткені Арал тағдырына алаңдамаған жан жоқ.
Осы орайда өнер ұжымының еңбегі елеусіз қалмайтыны белгілі. Табиғи апатты баяндайтын драмалық шығарманы тамашалағыңыз келсе, Ғабит Мүсірепов атындағы балалар мен жасөспірімдер театрына барыңыз. Назерке Еркебай, Ернұр Айдарбек, Жаңа Күн. Қанат Үмбетов, әнші, Тоқтар Серіковтің шәкірті. Репертуары лирикалық әндерге толы. Сезімді қайтейін әні халық арасында жақсы қабылданып, хит қайналды. Бірнеше сәтті шыққан бейне баяндары бар. Қанат, қайырлтан. Қайырлтан. Студиямызға қош келдіңіз. Рахмет, қош көрдік. Енді, Қанатжан, шығармашылыққа келейік. Немен таңғалдырасың? Айтар жаналығым болса, мархабат. Өзімнің өнерде жүрген кішігірім бір, өзімнің жолым бар. Сол жолымда жұмыс істеп келе жатырмын. Сол өнер адам неме таңғалдырады? Әнме таңғалдырады, бейнебаянме таңғалдырады. Әндер жазып жатырмыз. Бірақ қазір өзіме осы жеке келгенде қазір мен өзім сәл өзімді тоқтатып қойған сияқтымын. Өйткені қазір ана Алия Бекенова деген қызбен дуэт қызу жұмыс үстінде жүріп жатыр. Өзіме былай қарасам бір 8 ай 9 ай болды көлемінде. Бір жылдай болды өзіме жеке ән жазбағаныма. Қазіргі жұмыстардың бәрі сол дуэтпен. Осы клиптер шығып жатыр жақында. Осы жақында Құдай қаласа тағы бір клип шығады. Бұл махаббат деген лирикалық әнде бағат. Оның алдында жанында бол деген бейнебаян шықты ән. Сол жаңалығымыз. Басқа шыққанда бір айтарлықтай бір ауыз толтырып айтайық та жаңалық жоқ. Сол соңғы түсіріп жатқан немесе түсірілген бейнебаян жайында тағы да айта кетсеңіз. Бұл ән Дәурен Сердалиев деген мен өзім тығыз байланыстағы композитор. Ән сол кісі жазды. Сөзін Қайнар Алагөзов деген бауырымыз жазды. Бейнебаянды осы алматылық Эрнест деген режиссер жігіт бар екен. Сол кісі түсірді. Енді ол жерде әннің аты айтып тұр, бұл махаббат деп. Екі жас бір-біріне деген сезім білдіретін ән. Енді клипте де бір аса қатты бір көргенде бір қатты бір таңғаларлық та ештеңке жоқ. Енді біздің бір жерде басты мақсатымыз әнді халыққа кеңінен тарату болды. Қазір бір мода болды ғой. Әнді шығармай сразу бір бейнебаянмен шығару деген сияқты. Соны да бізде бір істеп көрейік деп әнді шығармай сол бейнебаянды күтіп отырмыз. Осы екі үш күнде Құдай қаласа дайын болып қалады. Енді ғаламтор дамыған кез ғой. Біріншіден ғаламторға шығарасың. Клип түсіргеннен кейін де оны ғаламторға шығарасың. Иә. Өздеріңіз сомдап шығасыздар ма? Өзім сомдап шыққанда енді ол жерде бір актерский бір кереметтей бір нәрсе жоқ. Тек қана актерский көрсетеміз. Бір жылап ол жерде, я болмаса күліп, бір құшақтасып, ондай бір махаббат шығатын арамызда ештеңке ондай нәрсе жоқ. Бір бейнебаяныңызды тәуекел бір қызды алып қашып кетеді, осы елдің есінде жақсы қалды, сондықтан сұрап жатқаным. Ол ең алғашымен бейнебаяны ғой, жүректесің деген өлең. Ол бейнебаянға келетін болсақ, мен ол бейнебаян қалай түсіріліп, қалай шыққанын мен өзім де білмеймін. Өйткені мынау айтады ғой, адам өзі басынан ештеңке өтпей қадірін түсінбейді дейді. Өзі шын мәнінде біз бейнебаянның қадірін түсінген жоқпыз. Тек қана жас болдық, мына жерге барып түсіп бересің деп, сол жерге барып түстік. Ана жерге барасың, мына жерге барасың деп, сөйтіп шыққан бейнебаян. Халықтың көңілінен ең қалаулы шыққан сол ғой негізі. Иә, сол бейнебаян. Көбісі сөйтіп айтады, жүректі. Сондықтан қазір сұрап жатқаным ішінде басқа кейіпкерлер болуы мүмкін бе? Көбіне елдің есінде қалып кеткен тәуекел мүсілім бауырымыз болды. Қызды алып қашып кеткен. Иә. Қанат, репертуардағы мұнды баяу әндер өте көп. Ырғақты, көңілді ән айтатын Қанат бола ма? Енді ол ондай қанат болу үшін бір жақсы жүректі бір билететін жақсы бір ару жолы керек шығар. Яғни муза. Иә, муза дейсіз, дұрыс айтасыз. Қазір маған көп сондай сұрақ қояды. Неге Қанат сен ылғи лирикалық, неге сен жылаңға әндер айтасың? Енді мен қазір осы дәл қазіргі уақытта мен жүрегім соны қалайды. Менде бар ырғақты әндер бар, бірақ мен оны халыққа шығармаймын. Өйткені тек қана өзімнің көңілімнен шыққан ән ғана шығады. Көңілімнен шықпағаннан сол студияда жатады. Менде қаншама ырғақты әндер жатыр. Сонда әндерді қалай таңдайсыз? Өзіңіздің көңіл күйіңізге байланысты? Иә, өзім көңіл күйіме байланысты таңдаймын. Яғни шабыт қой. Иә. Шабыт келген кезде айтамын, болды үзілді кезде де айтамын. Иә, иә, иә. Айтқызбайтын өлеңді ешкім қинап айтқыза алмайды. Ақын композиторлардың кімдермен жұмыс істейсіз? Мен өзім шығармашылықта тек қана тығыз байланыс Дәурен Сердалиев деген өзіміздің ағам. Сол менің мазаламайын, жүректесін, сезімді қайтейін. Осы менің бүкіл репертуарымдағы шығарып келе әндер шығарып келе жатқан жігіт. Сөзі Нұртас Тұрғанбек деген бауырымыз бар, Бағдәулет Арыстан деген бауырымыз бар, Қайнар Алагөзов қазір, Аян Сейітов,
Шоксилермен тағыз байланыстан. Әншіліктен бөлек қандай жасырын талантың бар? Қанат әншіліктен бөлек немен айналсады жалпы? Бизнеспен алыспайсыз? Ол бар енді. Жасыратын жоқ, бизнес бар. Олмен де айналысу керек. Өйткені өзіміздің ата-анамыз бар, тума-туған туыстарымыз бар деген сияқты. Енді бәрі бізге қарап отқан екен, енді ол тек қана оның бәрін өнермен асырай алмайсың. Өнер деген мен тек қана бір табыс үшін, я болмаса басқа үшін жүрген жоқпын. Тек мен өзімнің шығармашылығымды тек қана қазаққа бір жақсы әндерді ұсынып кетсем бе деген ойым бар болды. Дұрыс айтасыз, жалпы жігіт деген сегіз қырлы, бір сырлы болу керек. Ал жалпы гастрольдерге жиі шығасыз ба? Иә, жиі шығамыз. Осы Құдай қаласа алдымызда ертең ұстаздарымыз, Бейрамбек ағамыз, Тоқтар ағамызбен осы гастрольге кетіп барамыз Тараз қаласына. Шымкент қаласына, Қызылорда қаласына Айқай 25 деген атпен ұстаз мен шәкірт деген концертке кетіп бара жатырмыз. Ал халыққа есеп беру концерттеріңіз қай жоспарда, қай кезде бересіздер? Қанат, өз жалпы сахнада жүргеніңе қанша жыл болды? Мен сахнада нақты егер үлкен сахнадан бастап, 2010-дан бастап жүрмін. 7 жыл болды. Иә, 7 жыл болды. Енді сол 7 жылдың ішінде бір есеп беретін концертке жалпы піскен сияқтысың. Енді оны піскеніне пістік қой, бірақ оған әлі мен дайын емеспін, іштей дайын емеспін. Сырт келбетіңіз дайын сияқты? Жоқ, сырт келбет. Сырт келбет алдай береді. Негізі, мен сіздерге айтайын, Қанаттың жасырын таланты бұл деген жалпы күлкіге мықты, әзіл айтқанға мықты. Бұны бірақ көбісі біле бермейді. Кез келген нәрсені әзілге айналдырып жүресіз. Шығырып пара дейсіз бұл, иә. Міне өнеріңіз қайда жатыр? Іштей дайын болмағанда енді мен өз жеке шығармашылығыммен енді Республика сарайы болсын, я болмаса Астанада, сахнада халықтың алдында тұруға мен әлі жүрексінемін. Енді қазір қадам жалпы өнерге, қазақ эстрадасына қадам басып, біздің бір жылдық есеп беру концертіміз деп жастар шығып жатыр. Енді олар енді бір жылдан кейін концерт бергеннен гөрі сосы шыға салып концерт берген дұрыс сияқты. Енді 10 жылдық концертімде мен ертең 20 жылдық концертімде мен кейбір ағаларым сияқты мен етіп кете алмаймын. Өйткені шын мәнінде ол 10 жылдықтың өзінде үлкен еңбек сіңіру керек. Халықты қинап емес, шынайы түрде жинай білуім керек. Сонда ғана егер солай болып тұрса, мен онда беремін 10 жылдық концертімді. Тамаша. Егер біреуге бар билетімді өткізіп, қинап өткізіп, ондайға мен жоқпын. Жалпы Қанат халық сұраған күні дайынмын дейсіз. Иә, халық сұраған кезде дайынмын. Қанатжан, енді алдағы жоспарлармен бөлісе отырсаң? Алдағы жоспарлар енді бағана ғана айтып кеттім, осы дуэтпен қазір біз тығыз байланыстамыз деп. Сол Құдай қаласа осы дуэттің бір 2-3 әні қалды альбомға. Соны бітірсе содан кейін білде бір альбом шығады. Иә, дуэттің альбомы шығады. Соны Құдай қаласа бітіргеннен кейін одан кейін барып қайтадан өзіме кіріссем ба деп отырмын. Өйткені енді мен не үшін мен өзім тоқтап қалдым? Өйткені мен дуэтпен жұмыс істеп келе жатып, жекеге былай енді қалай айтады, жұмыс істеп кете алмадым да. Өйткені енді ойды да, көңілді де бәріне сен бір жаққа бұру керек болды. Мен сол жаққа бұрдым. Енді Құдай қаласа сол 2-3 ән жазғаннан кейін, альбом шығарғаннан кейін жәрмеңке өзіме біреуге аманат еткеннен кейін қиянат жасамау керек дейсің ғой. Иә. Енді біздің көрермендерге таңғы тілегім. Ал құрметті жаңа күн бағдарламасының көрермендері, жалпы құрметті қазақ елі, сіздерге тек қана бақыт тілеймін. Отбасыларыңызда тек қана сыңғырлаған сәбидің үні кетпесін, тек қана аспанда қалықтай берсін қазақ елі. Керемет, рахмет, Қанат, сізге де шығармашылығыңызға табыс тілейміз, отбасыңызға береке тілейміз. Рахмет. Құрметті көрермендер, бұл әдемі сұхбатты тілшілеріміз дайындаған бейнематериал жалғастырады. Күнделікті өмірде артық тамақтану, тәттіге үйір болу, тез ашулану сияқты жаман әдеттер біздің мақсатымызға жетуге кедергі ғана болмай, денсаулығымызға да зиян келтіреді. Жаман әдеттен арылу ұзақ уақыт пен ерік жігерді талап етеді. Егер де жаман әдеттен арылғыңыз келсе, біз сізге мына кеңестерді ұсынамыз. Ең алдымен нені өзгерткіңіз келетін анықтап алыңыз. Өз мақсатыңызға жету үшін өзіңіздің қайда бара жатқаныңызды білуіңіз керек. Және не қалайтыныңыз туралы сұраққа жауап беруден бастаңыз. Нақты жоспар құрыңыз. Зиянды әдеттерден арылу үшін нақтылықты басшылық қалыңыз. Нақтылық шынайы әрекеттерге бастайды. Зиянды нәрселерді пайдалы нәрселерге алмастырыңыз.
Егер зиянды тағамдарды тұтыну сізге қуаныш сыйлайтын болса, оның орнына алма, жүзім немесе мандарин сияқты басқа да пайдалы өнімдерді тұтынуға әдеттеніңіз. Сіз дәл сондай қуаныш сыйлайтын, бірақ пайдасы бар нәрселерді іздеп табыңыз. Айналаңыздағы адамдардан көмек сұраңыз. Біздің өмірімізде жанымызға жақын, бізге бейжай қарамайтын, тіпті сырымызды бөлісетін жандар болады. Сізбен мақсаты бір немесе дәл сіздей ойлайтын адамдармен, жақын достарыңызбен бірігіңіз. Осы мәселені шешу үшін ашық түрде көмек сұраңыз. Өзіңізді марапаттап отырыңыз. Зиянды әдеттерден арылу барысында қуаныш сыйлайтын ең маңызды әдістің бірі өзіңізді марапаттау. Әрбір айтулы жетістігіңізді мерекеге айналдырыңыз. Жүйелі түрде марапаттау бағытыңыздан жаңылмай әрдайым дұрыс жұмыс жасауға ынталандырады. Кішкентай және үлкен жетістіктеріңіз үшін өзіңізді қуантып отырыңыз. Міне осындай қарапайым ғана қағидалар үлкен жеңіске әкеледі. Ең бастысы әрекеттенуді тоқтатпаңыз. Жаңа күннің таңғы кофе айдары отандық өнер иелерінің жаңалықтарымен таныстырып көңілдегі сырын боямасыз жеткізеді. Бүгін тілшіміз Әсел Сапарбаймен сұхбаттасқан танымал адамның кім екенін білгіңіз келсе, бізбен бірге болыңыздар. Қымбат көрермендер, эфирде жаңа күннің кезекті таңғы кофе айдары. Бүгінгі біздің сұхбаттасатын қонағымыз Қазақ концерт бірлестігінің әншісі Бибігүл Қилымхан. Қайырлы таң, Бибігүл, қош келдіңіз. Саламатсыздар, қалдарыңыз қалай өздеріңіз? Жақсы, таңғы көңіл күйіңіз қалай? Жақсы, керемет. Енді өнер адамдар үшін таңды ерте қарсы алу өте бір қиын сияқты. Алла тағала берген кішкентай екі ұлымыз бар. Соларды таңертең сол күнделікті әйел адам жұмысын білесіз ғой. Тамақтарын беріп, сабаққа, біреуін садикке, балалар бақшасына, біреуін жаңа мектепке тасимыз. Солай басталады, ары қарай келіп жолдасымыз екеміз таңғы асымыз ішіп, ары қарай жұмысқа барамыз. Керемет. Жалпы жұмыс істемекші, сіз Қазақ концерт бірлестігінде жұмыс істеп жатқаныңызға 15 жылдай уақыт болыпты. Асты, өйткені мен 2002 жылы осы Қазақ еліне келдім. Өнерімді дамытып, енді Аллаға шүкір конкурспен бірінші курс оқып жүрген кезде эстрада цирк колледжінде Алтынбек аға конкурспен конкурс жариялады. Қазақ концертке бір әнші керек болды. Сол конкурста өтіп, бірінші курстан бастап, 2003-тен бастап осы Қазақ концертте жұмыс атқарып келе жатырмын. Аллаға шүкір, 50 жылдық тарихы бар. Өйткені бүткіл біздің енді қазақ өнердің майталманы, барлық мықты-мықты адамдарымыз осы Қазақ концертте жұмыс істеген. Мен енді сол кезде Роза Бағланова апамыз, ең үлкен сол кездегі Қазақ концерттің әншісі, мен ең кішкене жас болып сол кезде кірдім. Ол сол кезде сол жерде жұмыс істеп жатыр екен. Жалпы енді ұстазсыз шәкірт тұл деп айтып жатады. Жалпы өзіңіздің осы отанға келгендегі өзіңіздің ұстазыңыз кім деп айтасыз? Енді Алтынбек аға, өйткені ең алғаш сол жаңа Қазақ концертке алып келгенде сол кісі конкурспен. Мен ол кісінің жалпы өнердегі әкем деп айтам. Өнерде ұстаздар көп. Жақсы адамдар көп жолықты маған. Біз жаңа циркалық колледж келген кезде Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі Венера Кармысова менің ең алғашқы ұстазым. Осы эстрада вокал бөліміне мені қабылдап, сол кісінің қолында дәріс алдым, сабақ алдым. Ең алғашқы ұстазым сол кісі. Одан кейін Өнер академиясында оқыдым. Тілектес Мейрам Қазақстан халық әртісі. Мен драма актер бөлімінде оқыдым. Кейін ауысып Лаки Кисогл қайтадан эстрада вокалға бір белгілі бір жұмыстарға байланысты өзімнің осы Қазақ концертте ары қарай істей беруіме байланысты, оқудың кішкене қиындығына байланысты мен қайтадан эстрада вокалға ауыстым. Өйткені ауыспасқа болмады, солай бір жағдайлар болды. Сол кейін сол эстрада вокалды Лаки Кисоглдан бітірдім. Мен өте қуаныштымын осындай керемет ұстаздардан тәлім тәрбие алғаныма. Жалпы енді сіздің туған жерге сағынышыңыз болар. Сіздің репертуарыңыздың басым бөлігі тек қана патриоттық әндер. Менде көбінде патриоттық әндер. Кім біледі, әр адамның бір мінезіне де байланысты болады. Әр әншінің мінезіне байланысты әндер де солай шығып жатады ғой. Мен енді орындаушымын. Менің бір әнім бар, Ұлы дала деген. Ұшқын Жамалбек бауырымыздың әні. Сөзі Манас Қайыртай, сол әнге үлкен клип түсірді, төрт күн түсірді клипті. Бүткіл мынау Қазақтың керемет жерлеріне өзі Үшқоңырдан бастап түсірдік, бір жақсы клип болды. Биылғы біткен бір үлкен жұмысым шығар деп ойлаймын, мен бұны ойлап жүрген. Біз енді жақында мен бір жаңалығым, өзім бір жаңа айта кетейін.
әр әншінің өзінің бір армандаған бір әншісі болады. Сонымен бір дуэт айтсам деген бір өзінің ойы болады. Менің осы жақындағы бір орындалған арманым, мен осы келгеннен бері біздің қазақ өнердің ең бір құрметтейтін керемет бір ағамыз бар, Жұбаныш Жексенұлы. Әрбір әншінің арманында шығар деп ойлаймын, сол кісімен бірге дуэт айту. Бір әнді сол кісіге ұсындым, ол ән мынау Құралай Омар ақын, жас ақын қызымыз бар, біз өзіміз замандасымыз. Сол кісінің сөзіне жазылған Бағлан Омаров деген кереметтей композитор ағамыз бар. Ол кісінің енді әндерін бүткіл қазақ біледі. Сол кісі Бағлан ағамыз бір әнді маған ұсыныс жасады. Осы әнді көрші деп қарасам, диалог сияқты дуэтке келеді екен. Ол әннің аты «Мендегі үнсіздік». Сонымен осы жақында осы бір айдың көлемі болды ма, осы ән жарық көрді. Бибігүл, енді алдағы жоспарларыңызбен бөліссеңіз. Алдағы жоспар көп. Бұйырса, жаңа айтып отырмын, қазақ концертте жұмыс істегелі 15 жылдан асты деп. Енді кішкентай болса да, аз да болса да бір есеп беру, концерт берсем ба деп ойлаймын. Негізі биыл болатын, биыл деп жоспарлағанбыз, бірақ биыл Алла тағала басқа бір жоспар, басқа бір жақсылық берді де сонымен кішкене тоқтап қалдық. Енді Құдай бұйырса келесі жылы ма, не болмаса оның арғы жылы ма, бірақ дайындық үстіндемін. Бибігүл, енді бүгін бізге көрермендерімізге таңғы көңіл күй сыйлап, Расим әніңізді орындап берсеңіз. Жарайды. Жаңа айтып отырмын ғой, Ұшқын Жамалбек бауырымыздың сөзі Манас Қайыртай. Ұлы даланы айтып берейін, бір шумақ бір қайырмасын. Атырау Алтай арасы, көз тартар көркем даласы. Айбарыс сенсің сол жердің, қазақтың қайсар баласы. Атырау Алтай арасы, көз тартар көркем даласы. Айбарыс сенсің сол жердің, қазақтың қайсар баласы. Сүйем туған елімді, атам екен жерімді, желбіретіп байрағым, ел бастаған ерімді. Атырау Алтай арасы, көз тартар көркем даласы. Айбарыс сенсің сол жердің, қазақтың қайсар баласы. Тамаша, керемет. Жалпы енді көрермендерге айтар енді бүгінгі ыстық лебізіңіз, таңғы тілегіңіз болса, мархабат. Иә, еліміз аман болсын, жеріміз тыныш. Біздің тек қана әрбір отбасына байлық тілеймін, денсаулық тілеймін. Кішкентайларымыз аман болсын деймін барлығымыздың. Ең басты ел тыныш болсын деймін. Аман болыңыздар. Керемет. Рахмет. Ал құрмет көрермендер, бүгінгі біздің сұхбаттасқан қонағымыз танымал әнші Бибігүл Қиылымхан. Кезекті таңғы кофе дарында кездескенше. Көрген сайын өзіңді, жасыр алмай жүректегі сезімді. Неге екенін кім біледі, бірақ та айта алмаймын нағыз керек сөзімді. Неге екенін кім біледі, бірақ та айта алмаймын нағыз керек сөзімді. Жаным, сенің жанарыңнан жан жылуын сеземін. Кірбін көрсем қабағыңнан өз-өзімнен беземін. Қол ұстасып, сөз байласып, біз екеуміз көзілім. Қосып едік бір арнада бұл өмірдің өзінің. La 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 la
жағымыздың жануын, бір кездейік жанымыздың дәруін. Қиын емес қуантуда адамды, одан доңайық бірітіп алуын. Қиын емес қуантуда адамды, одан доңайық бірітіп алуын. Жаным, сенің жанарыңнан жан жуын сеземін. Кірбін көрсем қабағыңнан өз-өзімнен беземін. Қол ұстасып, сөз байласып, біз екеуміз көзілім. Қосып едік бір арнада бұл өмірдің өзіне. Өкпелемей өткен іске өкінбей, келші бермен көрместей бол бекінбей. Неге сонша нәзік екен адамдар, бір-бірінен таныс деген жетімдей. Неге сонша нәзік екен адамдар, бір-бірінен таныс деген жетімдей. Жаным, сенің жанарыңнан жан жылуын сеземін. Кірбін көрсем қабағыңнан өз-өзімнен беземін. Қол ұстасып, сөз байласып, біз екеуміз көзілім. Қосып едік бір арнада бұл өмірдің өзіне. Дүйсенбі берекелі істердің бастауы болсын. Ал қазір осы аптаға арналған мәдени шаралар тізімімен танысайық. Ертең Мұхтар Әуезов атындағы мемлекеттік академиялық драма театрында «Жүрейік, жүрек ауыртпай» драмасы қойылады. Қарашаның бірі күні жас сахна ұжымы «Бақытты кедейлер» комедиясын ұсынады. Қарашаның екісі күні Абай атындағы мемлекеттік опера және балет театрынан «Жизель» балетін тамашалаңыздар. Қарашаның үші күні «Артишок» театры «Ұят» драмасын ұсынады. Қазанның төрті күні Мұхтар Әуезов атындағы мемлекеттік академиялық драма театрында «Қоштасқым келмей» драмасын көріңіздер. Кемшілікпен қатар жақсылықты да көре білу керек. Көңілдеріңізден шаттық, өмірлеріңізден бақыт үзілмесін. Доброе утро всем, кто встречает его вместе с нами. Напоминаем, что на календаре понедельник, 30 октября. Наши коллеги завершили работу, а мы с удовольствием продолжаем. Ученые из Финляндии установили, что посещение сауны на 50% снижает риск сердечно-сосудистых заболеваний. Благодаря прорыву в области технологий, вскоре люди смогут колонизировать другие планеты, уверен ученый и футуролог Хосе Луис Кардейра. Еще больше интересных новостей в следующем материале. Робот-паук. Исследователи из Великобритании работают над усовершенствованием нового беспилотного летательного аппарата. На сегодня дрон оснащен 4 трубками, из которых он стреляет такими шелковыми нитями. Инженеры хотят улучшить силу их прилипания к твердой поверхности и намерены протестировать разные передовые материалы для так называемой паутины.
Эти дроны будут предназначены для разных целей, например, для работы в шахтах. Аппараты будут выполнять картографические задачи, отбирать пробы, сообщать о том, где находятся драгоценные металлы. То есть будут информировать, где добывать. Все это позволит эффективно и более рентабельно выстраивать работу. Гоночные автомобили проехали по мощенным улицам Рима мимо главных достопримечательностей Вечного города. Это действие ознаменовало то, что в апреле 2018 года в столице Италии пройдет этап Формулы Е. Некоторые электромобили поклонники гонок увидели еще в конференц-центре Рима. Организаторы также представили конфигурацию будущей трассы. Ее протяженность составит почти 3 километра. Стартовая прямая будет находиться на улице Христофора Колумба. Это важный день для Формулы Е, потому что это официальная презентация этапа в Риме. Мы начали работать над этим уже давно. Формула Е проходит в самых важных городах мира. Гонконге, Нью-Йорке, Париже. И Рим – это действительно тот город, где мы тоже хотим быть. Алехандро Агак уверен, зрелищные гонки электромобилей понравятся всем жителям Рима. Пилоты тоже получат незабываемые впечатления, потому как трасса достаточно длинная и непростая. В 1999 году в средней школе одной из улиц аула Каргалы Алматинской области присвоено имя писателя Габидина Мустафина. В 2007 году в Министерстве обороны казахстанские военные провели презентацию новой полевой формы. 4 года назад в Астане был построен самый передовой аффинажный завод в мире. Что же еще произошло в этот день, узнаем прямо сейчас. Слово нашим корреспондентам. Сегодня Международный день ортопедической медсестры. 5 лет назад был принят Кодекс этики журналиста Республики Казахстан. В 2012 году в Казахском национальном медицинском университете имени Асфендиярова открылась первая в Центральной Азии научно-молекулярная генетическая лаборатория инновационного типа «Центр коллективного пользования». В 2014 году в Петропавловске прошел второй приграничный форум молодых депутатов Казахстана и России. 2 года назад в Алматы завершилась неделя женщин-лидеров города. Сегодня, 30 октября, астрологи рекомендуют не терять время даром и с позитивом смотреть на все происходящее. А какие рекомендации даст нумеролог Айсулу Ахимова, узнаем прямо сейчас. Доброе утро, дорогие друзья! На календаре сегодня понедельник, 30 октября 2017 года. Цифра дня по нумерологии 14, а цвет дня, который хорошо усиливает этот день своими вибрациями в одежде, либо в аксессуарах вы можете использовать в голубых тонах. Число удачи 5. Это день гармонии и внутренних правильных начинаний духовного роста. Будьте внимательнее к своим мыслям и словам, поскольку сегодня вы сами вершите свою судьбу и где-то, возможно, даже ее просто меняете. Важно эти изменения привести к лучшему результату. Не допускайте негатива, а также любых конфликтных ситуаций. Все спорные моменты сегодня лучше не доводить до точки кипения. День сердечный, и, пожалуйста, будьте более внимательнее к себе и к близким, и не воспринимайте все эмоционально близко к сердцу, особенно в первой половине дня. Сегодня и интуиция, и логика работают в одинаковой степени верно, поэтому не грех этим воспользоваться. Следуйте за сердцем, не упуская разума. В плане здоровья обратите внимание на сосуды, давление и сердце. Хорошего вам дня и легкого, позитивного понедельника. Чтобы стать ближе к созданию еще более сплоченной единой нации, необходимо модернизировать свое сознание. О механизмах, задачах и реализации проектов Рухани Жангыру узнаете в следующем материале. Войти в число 30 передовых стран мира – такова цель третьей модернизации Казахстана. По словам ученых, для ее реализации необходимо прежде всего изменить свое мышление. Ведь от эффективного решения задач зависит уровень качества жизни казахстанцев. И для этого жителям страны предстоит проделать масштабную и фундаментальную работу. За годы независимости нашего государства мы построили базовые основы экономики. Сегодня назрела необходимость рассмотреть некоторые вопросы, связанные с духовным развитием нашего общества, говорит Ахан Бижанов. Никому не секрет, что в сегодняшнем обществе, в сегодняшнем мире, когда у нас границы открыты, когда у нас есть возможности обучаться в любом государстве, когда у нас есть конкуренция внутренняя и внешняя конкуренция, когда у нас появляются ежедневно новые технологии, здесь надо постоянно совершенствоваться. Президент подчеркивает, что независимо от возраста мы должны обучаться, учиться, совершенствоваться.
А это опять-таки требование времени. Первое условие модернизации нового типа – это сохранение своей культуры, собственного национального кода. Ученый Наталья Сейтахметова считает, добиться этого мы сможем с помощью обновленной модели сознания. Но обновление какое? Это обновление парадигмы нашего мышления. Сегодня мы понимаем, что мы не можем вообще мыслить, допустим, как человек вообще 20-го столетия. Сегодня иное время вообще, новое время. Вообще человек, это вообще самое, наверное, прекрасное существо, которое есть на Земле. Оно всегда готово вообще, да, к открытости, там, к инновациям и так далее. Мышление человека, конечно, когда мы говорим вообще процесс мыслительный человек, который осуществляет, он все время вообще модернизируется, надо заметить. Продвижение современной казахстанской культуры в мире требует от соотечественников серьезного подхода. Как сказал президент в своей программной статье, это очень серьезная и трудоемкая работа, которая включает не только отбор лучших произведений национальной культуры, но и презентацию их за рубежом. Президент не случайно говорит: открывайтесь миру, вовлекайтесь в другие культуры, да, раскрывайте собственную культуру, да, в общем мировом процессе культурном. Вот это есть модернизация. Когда вообще у нас мышление должно быть вообще диалогическим, это модернизация. Если в науке говорить, это междисциплинаристика. Это сегодня, когда мы говорим, мир совершенно иной. Сегодня... В новых реалиях духовная модернизация общественного сознания – ключевой принцип развития нашего общества. У Казахстана есть уникальный исторический шанс через обновление и новые идеи самим построить свое лучшее будущее. Айман Кай, Алексей Видовский, Жанакун. Этот год постепенно подходит к концу, но индивидуальные предприниматели уже сейчас думают о том, какие изменения по налогам и взносам ждут их в 2018 году. Сейчас мы все и узнаем. А расскажет нам об этом Дмитрий Казанцев, генеральный директор РЦПП. Доброе утро, Дмитрий. Доброе утро. Расскажите, пожалуйста, и нам, и предпринимателям нашей страны, какие изменения в следующем году ожидают тех самых индивидуальных предпринимателей, так сказать. Ну, вообще, для всего бизнеса, в частности, для индивидуальных предпринимателей, 2018 год станет, наверное, одним из таких важных, потому что впервые за 9 лет наш налоговый кодекс не просто дополняли какими-то статьями новыми, все, а его написали полностью с нуля. То есть это впервые за 9 лет такие большие изменения. Как бы государство подошло к предпринимателям так, чтобы им было легче изучать и понимать все законы и обязанности, которые они должны исполнять. Кодекс пишут сейчас доступным языком. То есть раньше как? Открываешь налоговый кодекс, читаешь какую-то статью, где обязательно ссылаются на какую-то статью дальше. И стоит дальше, и в принципе можно везде его изучать. Сейчас органы, которые участвовали в разработке, исключили такие вот проблемы для индивидуальных предпринимателей. То есть он будет читаться легко, просто и понятно. Это вот главное нововведение. А какие вот, может быть, как-то поподробнее расскажете? Да, конечно. Если мы говорим о индивидуальных предпринимателях, ну, начнем с первой категории. Это те, кто работает на патенте. Если сейчас они платят налог 2% от своего предполагаемого оборота, то с 2018 года планируется снизить ставку до 1%. То есть фактически в два раза сократить налоговую нагрузку на предпринимателя, сократить количество видов деятельности, которые могут использовать индивидуальные предприниматели на патенте. Ну, это большой, так скажем, шаг первый, да, который делают для нашего бизнеса. Второй вид предпринимателя – это кто работает на упрощенном режиме. Сейчас есть разделение ИП, ТО, то есть у кого-то одни обороты максимальные за полгода, у кого-то другие, решили выровнять планку на один уровень, что для индивидуальных предпринимателей, что для ТО, чтобы было все понятно. Планируется сумму сравнять около до 100 миллионов в полугодие и до 30 работников, что можно иметь на этом режиме налогообложения. Дим, то есть все это можно назвать преимуществами вот этих нововведений? Скажите, пожалуйста. Конечно. Все нововведения, которые вот в 2018 году планируется вести, наверное, честно скажу, впервые, что ну, действительно здесь делали все так, чтобы помочь бизнесу. Это сейчас. Здорово. Да, вот, ну и все же, смотрите, есть индивидуальный предприниматель, есть желание узнать всю информацию поподробнее, куда же ему поспешить за ней, где получить ее, скажите. Сейчас, естественно, все
государственные компании, то есть налоговые управления всех городов, проводят бесплатные разъяснительные семинары по введениям налогового кодекса. Очень много информации в интернете, вебинаров. То есть сейчас все подключились к тому, чтобы до предпринимателей заранее донести всю нужную информацию. На сайте Министерства финансов опубликован список каждого города, когда проходят разъяснительные работы. Дмитрий, может, вы хотите сказать какие-то советы нашим телезрителям? Мой, наверное, главный совет будет предпринимателям еще раз... Вовремя платить налоги. Да, платить налоги, показывать все как есть, что государство все равно старается делать им все проще и лучше. Ну и что, я считаю, предприниматели тоже должны перестать как-то быть немножко в тени, а начать работать прозрачно и показывать все, что есть. Да, спасибо вам большое, Дмитрий. Пожалуйста. Спасибо вам большое, действительно, и за советики, и за секретики. Ну а сейчас, дорогие друзья, мы передаем слово нашим балапанчикам. Приятного просмотра. Цветок. Цветок. Я сама не знаю. Это кто занимается с детьми? Это когда... Идти день рождения, и он их веселит. Аниматор это вообще дал. Аниматор он развлекает. Тот, который играет с детьми. Когда ветер дует. У него гель надувает просто. С помощью газа. Он... Его отпускаешь, он летает. С помощью огня?
Лидерами не рождаются, лидерами становятся. Искусство самообороны поможет вам раскрыть собственный потенциал. Вашему вниманию видеоурок от нашего эксперта по самозащите. Смотрим. Доброе утро, друзья! Сегодня с вами я, Буладжан Саду, тренер по карате, со своим ассистентом Демирланом продемонстрируем уроки самообороны. Соперник делает захват за отворот. Моя задача – уйти назад, делать накладку, атака в глаза, удар в пах, разворот, удар головой, зафиксировать руку и удар в пятку. Противник захватывает двумя руками за отворот. Я ввожу руки, делаю разрыв. Атака в глаза. Захожу за спину. Захватываю за волосы и удар. Противник захватывает. Я иду в его сторону. Разрыв. Удар головой. Голову. Потом удар локтем. Захватываю эту руку, бросок вперед и удар кадык. Противник захватывает сбоку. Я отхожу назад, блокирую и удар. Боковой удар. На этом наш урок закончен. С вами был я, Буладжан Саду, и мой ассистент Тимирлан. Занимайтесь спортом и будьте здоровы! Адильжан Умаров с 2008 года солист группы «Ринго». Окончил университет по специальности инженер-электромеханик. В 2007 году занял второе место на телепроекте «Суперстар КЗ» четвертый сезон. В 2017 году начал сольную карьеру и выпустил клип на песню «Кызганамын». Игрок звездной футбольной команды «Алатау». В свободное время увлекается большим теннисом. Доброе утро, Адильжан. Добро пожаловать к нам Доброе в студию. Утро. Доброе утро. Спасибо большое, что пришел. Я очень рад вас сегодня видеть. И спасибо вам, что мой день начался сегодня с этого. Ну спасибо. Здорово, слушай, это все взаимно. На самом-то деле мы вот что заметили. На одном из концертов ты выступил сольно. Расскажи, как впервые. Же это произошло? Да, впервые так получилось. Как ты у ребят отпросился? Они знают об этом? Вообще, с самого начала моего пребывания в группе «Ринго» 11 лет назад? 10 лет назад. 10, да? Да. Я присоединился чуть попозже. Да. И... Алуа всегда хотела вести параллельно меня еще сольно. Mm-hmm. Но это всегда было вот желание, разговоры, планы, да. И как-то вот мы даже с ней ездили на новую волну, где я прошел отборы в Москву, но в итоге организаторы там что-то нахамили Алуа, и в итоге она меня сняла. Ну, в общем, вот все как-то к этому шло, но все никак, да. Вот, и где-то года два назад я предложил нашей маме заняться сольным творчеством сам, параллельно, не в ущерб рингу, потому что у нее есть Аюми, Рензо, мы, да, как бы у нее нету просто времени, вот, на что она мне дала добро, вот, и по большому счету последние полгода я активно этим занимаюсь, собираю материал, сам пишу песни, записываю, над аранжировками тоже работаю. И да, и вот в сентябре был большой концерт, где я выступил. И, к счастью, всем моя песня понравилась. Было очень много отзывов в соцсетях. Ну, я очень сильно к нему готовился, потому что я сам отдельно, мы там ставили танцы. Ну, в смысле, мы хотели, чтобы это было, так как это новая песня. Люди. И сколько шла подготовка? Ну, недели три. О, недели это три. Очень основательно. Да, потому что... Для одной песни. Да, потому что я специально заказывал даже костюмы танцорам, потому что это новая песня, никто ее не знает, и хотелось бы, чтобы общее... Впечатление, картина, да. Впечатление, да, чтобы устроило. Вот, и поэтому, в общем... Ты перфекционист, да? Да, я на самом деле прям вот... Мне надо, чтобы все было прям... Я... Наверное, доставал там всех, и хореографа, и по костюму, потому что мне надо было, чтобы
Я изначально сказал, чтобы за 2 дня минимум, чтобы уже все было прям полностью. Мне не надо там говорить, на концерт у них будут там вот такие носки, да, вплоть до носков. В смысле, я говорил, чтобы за 2 дня, чтобы все было готово, чтобы я уже видел, что у вас все и есть. И зал был полный тоже за 2 дня, заранее все сидели. Чтобы они там ждали, да, сидели. Вот, но это была очень большая площадка, было 150 тысяч. Здорово. Зрителей, да. А мне вот интересно, что, вот получается, работать сольно, это твоя, наверное, мечта? Ну да. И вот сейчас более-менее ты можешь уже сравнить, каково быть на сцене одному, когда ты привык в течение 10 лет, когда на сцене вас четверо. Ага. В этот раз я понял, что я забыл. Я забыл, каково выступать сольно, потому что, когда я смотрел видео, очень много было прям заметно, может быть, не всем, но я лично... Ты уходил на край сцены, думая, что еще сбоку 3 человека. Я каждый раз пытался смотреть вниз так, чтобы, ну, искать, да, в смысле, искать своих партнеров, вот, но в итоге я, как бы, я же один, ну, в смысле. Но выступать с парнями в команде – это одно. Есть свой какой-то, не знаю, большой, скажем так, плюс, да, а... Выступать сольно, это, конечно, сложнее, потому что я вот даже скажу, что такой момент, свой костюм на сцену я отнес в ателье свои штаны и попросил прошить тройным слоем, скажем так, ну, штаны, да, в смысле, везде, потому что... Побоялся, что они могут разойтись. С Ринго именно у меня, ни у кого, именно у меня за эти 10 лет раза 4 на сцене рвались штаны. И это бывали такие места, которые не самые, ну, скажем так, приличные, да, в смысле? Да. И в этот момент ты знаешь, что есть ребята... Которые тебя прикроют. Да, и я им говорю: оп, парни, я сзади. Я так просто стою, я не танцую, короче. И они такие, ну, такие: окей, окей. Это было в первый раз. А уже в последующие разы, когда я отхожу и говорю: я не танцую, они уже знают, что, знаете, что-то, да, у меня там случилось. А да? Именно проблема со штанами, скорее вот. Всего, да. А тут как бы у меня был реально страх. Я думал, я же один. Мне не за кого будет там спрятаться, да. Еще и, ну, сцена, вот они, все люди. И, в общем, я подстраховался. Ну, здорово. Когда ты планируешь снять первый клип? Сейчас я уже активно работаю. Я буду снимать 2 видео. Это будет на быструю композицию, с которой я выступал. И это будет еще одна медленная. Лирическая, да? Да. Вот, так что, ну, я решил сразу отснять 2 видео. И один за одним, так скажем, заявить уже, что вот я вот сольно, да, еще. Угу, мы знаем, что у вас всегда клипы такие интересные, насыщенные. В этот раз чем-то планируете зрителя удивлять? Да, вот сейчас... Затягиваются съемки, потому что я пока выслушиваю много режиссеров, да, ну, скажем, и не могу пока увидеть то, что у нас сейчас, да, ну, как бы, скажем, обычные видео выпускать, это немножко, ну, скажем так, выстрел в небо, да, в смысле, надо чем-то удивлять, надо делать что-то такое вау. И поэтому я пока точно не знаю, в смысле, я пока не могу, в смысле, как бы вам сказать, что там будет, да, как все будет, но я обещаю, что это будет что-то такое необычное, что-то интересное, чтобы люди заходили, смотрели, набирали просмотры, вот, ну, будем стараться. Я думаю, у тебя обязательно получится. Расскажи, пожалуйста, кто пишет песни? Песни пишу пока я сам, потому что я когда долго... искал материал, я много мне отправляли демки, вот, но всегда было что-то, ну, что-то где-то не то, да, и в итоге я думаю, а почему бы нет? Мелодии пишу я сам, а, к сожалению, с текстами у меня немножко проблемы, и поэтому я их заказываю, вот, и на вот мою первую вещь, которая называется «Жара ладан», текст написал Арман Дюсенов. Также сейчас я поисках, скажем так, тех, кто мне напишет тоже такой хороший, цепляющий текст, чтобы... Просто хочется, чтобы раз ты записываешь, раз ты выделяешь на это деньги, чтобы это был хороший продукт. Не так, что лишь бы была там песня какая-то, да, в смысле, лишь бы видео, вот, и поэтому, ну, жалко, да, как бы, скажем, и времени, и средств, и... Ну, и ты не можешь себе этого позволить. За твоей спиной вот огромный опыт, профессиональный. Да, вот мне все говорят, что вот Ринго, всегда у вас были такие видео классные, ну, как бы,
И песни. И песни классные. Но всегда говорят, что видео — это прям отдельное что-то, да? И после такого, просто если я сниму что-то плохое, мне будет просто элементарно, в первую очередь, стыдно перед Алуа. Ну, как бы она скажет, за 10 лет в команде ты... Ты ничему не научился. Ты ничему не научился, да. Поэтому буду стараться. Конечно. Семья помогает как-то в творчестве тебе? Как они поддерживают тебя, расскажи? Вот на съемках вы часто время проводите. Ну, что говорит супруга? Вообще, супруга — это первый человек, который слушает мои песни. Часто она говорит, что это не очень. Она у меня такая, знаете, ну, если в школе я слушал «Иванушки Интернешнл» и все такое, и только потом я стал слушать «Брайан Макнайт» и «Boyz II Men», то она с детства слушала учителей в школе, слушала, да. «Boyz II Men», «Стиви Уандер», и у нее с музыкальным вкусом все очень хорошо. Хорошо, да. Но я, как бы у нас с ней всегда идет стык, я ей говорю: ты разбираешься в хорошей музыке, но не всегда хорошая музыка — это музыка, которая будет продаваться. Да, это не всегда коммерция. Вот, поэтому я говорю, надо делать в то же время хорошую вещь, но в то же время, чтобы люди хотели ее слушать, скачивали. И могли подпевать. Могли подпевать, могли заказывать. И поэтому, ну, в общем, ну, скажем так, она советник номер один сейчас. Доча тоже, она сразу узнает мой голос в любой песне. Ничего себе. Даже когда я нахожу какие-то старые вещи с группой Ringo, которые, допустим, спеты на один раз, да, это какой-то концерт в Астане, да, мы там спели, вообще какая-то там, ну, военная песня, да, скажем? Да, да. Вот, и где-то, если я в компьютере нашел и поставил, как только звучит мой голос, она говорит: папа, это ты? Я говорю: да. Ну, как бы, она меня узнает, но, скажем так, больше она любит слушать Джастин Бибера. Ну, смирись. Да. Адиль, спасибо тебе большое, что сегодня был вместе с нами. Спасибо. Я вам. Думаю, нашим телезрителям будет очень приятно послушать в это доброе утро твои хорошие пожелания. Давай, мы тебе попоем. Попоете? Ну, всем зрителям я желаю самое главное – правильно начинать ваш день. Со здорового питания, с хорошего настроения, чтобы всегда все ваши мечты, цели, чтобы они всегда осуществлялись, чтобы вы всегда шли только вперед, ясного неба над головой и, самое главное, здоровье. Здорово. И тебе всего того от наших телезрителей и от нас лично. Ждем твои необычные клипы. Я уже сказал, теперь надо делать что-то необычное. Спасибо. У тебя нет выбора. Да. Спасибо большое. Дорогие друзья, а теперь давайте посмотрим познавательный материал наших коллег. Скульптуры, хоть и малых размеров, способны преображать окружающее городское пространство. Они могут нести различный посыл. Одни напоминают нам о героях прошлого, другие ставят вечные вопросы. Дон Кихот, стоящий в парке у музея имени Абылхана Костеева среди служебных зданий, тоже заставляет остановиться и спросить себя: а куда же я иду? Символ, наверное, доброго рыцаря, коим является Дон Кихот, в современном мире вот на этой кобыле не имеет хода дальше. То есть конь с одной передней ногой вряд ли поскачет быстро. Дон Кихот, он очень тщательно подходил к вопросу имени, да, своей кобылы, своего коня, и, назвав его Росинатом, вкладывал в это имя достаточно большой смысл. Ведь в переводе на русский язык Росинат – это кляча, которая идет впереди всех. То есть в этом имени зашифровано и прошлое, и настоящее лошади. Автор работы – известный казахстанский художник Руслан Аканаев. Его привыкли видеть в качестве живописца. И лишь когда был открыт парк скульптуры «Под открытым небом» в 2014 году, он впервые заявил о себе как о скульпторе. Абсолютно все фрагменты этой скульптуры – это автодетали, как я уже говорила. Все они собирались, скручивались вручную, то есть здесь нет никакой сварки, тут абсолютно все собрано вручную. Перед этим каждая деталь окрашивалась отдельно. А вот, кстати, голова коня, она покрыта сусальным золотом. Руслан Аканаев, художник из известной династии живописцев, действительный член Академии художеств Казахстана. Его имя в реестре почетных граждан страны. Мы презентовали идею парка в Армении. Тогда, в 2013 году, там проходила арт-экспо,
И Казахстан представлял именно наш музей, сотрудники нашего музея с идеей вот этого проекта, этого парка. И получается, что лицом этого проекта, ну или, скажем так, визитной карточкой этого парка была как раз-таки скульптура Дон Кихот. После того, как убрали заборы вокруг музея, Дон Кихот и другие произведения парка скульптур стали частью городской среды. Ильяс Курмангалиев, Ернур Айдарбек, Жаңа күн. Друзья, спасибо вам, что это утро вы встретили вместе с нами. Пусть ваш понедельник будет легким. Желаем вам прекрасного настроения и отличного дня. Пока.